Assalamualaikum. Алдарыңызда Серікжан Біләшұлы, халықаралық ақпараттық саяси шолуымызды бастаймыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Журналистердің өте көп сұрақтары болғандықтан күніне бірнеше мәрте, бірнеше журналистке тіпті кейбіреуіне сұхбат бергеніме бір ай болды. Кейбір журналистер олардың әдеттері қызық. Бір екі қоңырау шалады да бір 5-6 минуттық сөзіңді жазып алса болды, сосын сақылдатып мақала жазады. Ал енді кейбір журналистер сенімен бір ай, екі ай махаббаттасады ғой. Бір сұрағын сұрап қыртып болады, телефонда жарым сағат, бір сағат, кейбіреумен 3 сағат, 4 сағат сөйлесесін. Сонымен бітті екен десең, бір кезде 2 күннен кейін тағы сұрайды. Енді бітті ау деп жаңағы білетініңді айтып сарқып болсаң, бір аптадан кейін әлгі жарықтық тағы бір деңе деген сұрақтармен шығады. Сонда өзі бұл тілші деген қауымды түсінуде қиындау екен. Бірақ енді әркімнің бір өзінің ұстанған жолы, стилі әр бөлек болғаннан кейін, немесе сол бір әрбір медиалардың бір жазу тәсілдері, немесе сол білім деңгейіне ме қатысты ма, өзі қызық. Жалпы соңғы 4 жылдың ішіндегі менің өмірім сол өзі телефон болып кетті. Кенішегім зарлайды, телефон миға зиян, радиация, ойбай, анау мынау. Ал менің ең бір үйрен алмаған, мана құлаққа тығатын тығыншаны үйрен алмай қойдым. Оны тықсам мазам кетеді жайсыздан. Сол телефонды көтеріп кәдімгі қыстың күні далада жүрсем қолым талып қалғанша суып кәдімгі тоңып қаламын, соғанға дейін сол құлақта жүріп үйрендік. Енді жуырдан бері сол тығыншамен сөйлесуге бізде үйреніп қалдық кәдімгі. Телефонды тығыншаға жалғап алып, балконда тұрып жаңа шай ішіп отырып сұхбат беруге. Сол сияқты көп журналистердің бүгін осы бір 40 минуттай сөйлестім ау деймін біреуімен. Екіншісімен енді онымен жазып сөйлестім. Біріншісімен енді аудиомен сөйлестік. Қызық енді. Жалпы олардың қызығып тұрған бір тақырыбы бар. Ол Түркия менен Қытайдың ортасындағы өзара қылмыскерлерді өткізіп беру келісімі туралы. Олар осы тақырыпты қатты талқылап жатыр. Әлгінде түбі бір түрік түгел бол деген екінші лекциямды жібердім. Ол екінші лекциямның басы сол Американың Radio Free Asia-дегі мақаласын аударудан басталып, арты жаңағы түркі халықтарының өткені кеткені, қолына қолы жеткені немесе айырылғаны соның барлығын айтып жібердік. Ол лекция негізі түбі бір түрік түгел бол деген лекция өзі негізі бізде екеу, мынау сол екіншісі. Жаңағы журналистпен болған сұхбатымнан кейін менде бір басқаша бір ой келіп қалды. Ол журналистке берген сұхбатымды ол Германияның медиасы, олар енді осы алдағы бірнеше уақытта жаза ма жоқ, бір өздерінің бір медиасында менің сөзімді бір сұхбат алған ішіне қысқаша кірістіре ма, оны білмеймін. Әйтеуір мен ұзақ кәпірдім, оған керек десең, анау 1949 жылда, 50 жылдарда Қытай Коммунистік партиясы бөлінбес біртұтас Түркістан жерінің шығысын, яғни шығыс Түркістанды жаулап алғаннан кейін, бұл жер ежелдің ежелінен түрік халықтардың мекені, ежелдің ежелінен бірі көшпенді, бірі отырықшы, бірі жартылай көшпенді, жартылай отырықшы, біреуі егінші, біреуі жартылай малшы, жартылай егінші осы халық, бүкіл бір Түркістан халқын. Орыс қалай жаулап алғанын, Қытай қалай жаулап алғанын, жұңғар қырғынын. Енді осы сол сөзімді соңғы өзі бір жарты айда соны қайталаумен болдым ау деймін. Баяғыда бір нағыз ата жұртқа келіп сұхбат, тілшілерге сұхбат бергістем, сонда бір апа бар жаңа бала шағасы бірақ қамалып қалған. Бір інілерінің бала шағасы, в общем, бір әулетінен енді жалпы бәленбай адам қамалған. Сонды қоңырау шалам, ана кісі біздің WhatsApp топ, ана мынауды білмейді әуелі. Апа, келіңіз, ертең Англияның тілшісі келеді деймін ғой. Ой,
Өткенде де бір тілшіге айттым ғой, болды емес па дейді апа. Ой апа, ол өткендеңіз Американікі, мынау Англиянікі, келіп жаңағы сұхбатыңызды беріңіз, туыстарыңызға пайдасы болады десем, пайдасы болса болды, келейін дейді. Содан келіп ап, ол апа жаңағы келгеннен арнайы үлкен кісі алдынан шығып сөйлесеміз, 100 шақты адам бар енді. Апаның бел ауырады, аяқ ауырады, елден бұрын кіргізтіп жібереміз тілшіге. Сонда тілшіден шыққан, өткенде де осы сияқты бір көк көз жидіген сарыға сұхбат бердім емес пе, сол емес пе, қайталай сұрап отырған. Апа, екеу екі бөлек, ол көк көз бен бұл көк көз ұқсамайды дейміз. Соған біраз деген тағы шақырамыз, Франция келіп қалады, Германия келеді, кейде басын қаптап кетеді. Жаңағы үлкен кісіге түсіндіре алмай қойдық қой, бұлардың бәрі қайсы бөлек бөлек ел екенін түсіндіре алмай. Соның ең соңында жаңағы апаға әзілдейміз, үлкен әже ғой. Апа, ана біреусі керей, мына біреусі найман, енді түсіндіңіз ба десем, енді түсіндім дейді. Сол сияқты жаңағы тілшілерге бір айтқанымызды қайталап, бізде шаршаңқырап қалдық. Бірақ жалпы менің бүгінгі айтайын дегенім, Қытай мен Түркия ортасындағы осы келісім бүкіл Еуропа мен Американың назарын аударып отыр. Ал Еуропа мен Американың назарын аударса аударылғандай, енді бұл тілші, осы жаңағы соңғы бір тілшімді бүгінгі сөзін бірге көрейік. Ары қарай енді осы сұрақтардың бәріне жібердік енді. Көп әңгіме кетті. Негізі олар соны жариялағаннан кейін енді дочуэлле ғой. Галос Германия дей ма орысша? Неміс үні. Жаңағы қытайша дойожшн дейді, сол дочуэлла. Сол дочуэллаға берген сұхбат. Негізінде сол мен тұтқындала салғаннан бұлар қатты көңіл бөліп көп жазды. Нағыз ата жұрттың бір жігіттеріне, сауатты жігіттеріне біз сол дочвелланың, Radio Freshнің, Radio Frenchтің бәрінің медиаларының номерін беріп тастағанбыз ғой. Соны беріп тастағаннан кейін дауыс естілмейді дейді. Естілмей тұрмай, егер естіліп тұрса, жаңағы бір-бір лайк басыңыздаршы, естілмей тұр дейді ғой. Айбын Қожай дейді. Естілмей тұрмай, естіліп тұрса лайк не жүрекше басып беріңіздер. Естілмей қалды дейді, рас па? Даусын ба? Мына бірдеңесін шұқып бір бәле жасап қойдым ба? Жоқ, дұрыс екен. Естіліп тұр ма? Жалпы естіліп тұрса бір-бір басып беріңіздерші, экраннан көрінбей қалды. А, болды, жақсы, естіліп жатыр екен ғой. Онда жаңағы жігіт, Айбын деген жігіт, телефоныңды жаңағы дыбысын зор айтатын бір зат сатып аларсың онда. Менің телефоным сияқты ескі шарқыш телефон болды ғой онда сенікі де. Жақсы, жалғастырайық. Жалпы батыс елдері Түркия мен Қытайдың ортасындағы қылмыскерлерді өзара өткізіп беру келісіміне қатты алаңдайды. Әсіресе бұларды алаңдатып отырған Шығыс Түркістаннан, Шыңжаңнан қашып келіп Түркияны паналаған қазақтар мен ұйғырлар туралы. Себебі Қытайда, Шығыс Түркістанда қысым күшейіп, қазақтарды қыспаққа ала бастағанда Қазақстанға көшіп барған туыстарынан Қазақстандағы жағдайларды естіген кейбір қазақтар тікеден тіке Түркиядан көшіп, Қытайдан көшіп Түркияға келіп қоныстанған. Бұл қазақтардың бір ерекшелігі, олар Қазақстанға көшіп барған басқа қазақтар сияқты малшы, егінші немесе диқан емес, көбінекей бұлар жаңағы өз ортасында бір елден өрек ойлары бар бизнесмендер. Немесе бір елден өрек ойлары бар бір зиялы адамдар болады. Олар үндемей, түндемей, елді шулатпай, дүрілдемей, осы тымпиып кеп Түркияға келіп, жаңағы ұзақ мерзімге қоныстану куәліктерін алып, немесе азаматтығын алып Түркияда тұрып қалды. Түркияда қазір бір таңғажайып заң бар. Ол заң 250 мың долларға жылжымайтын мүлік алса дейді енді. Нақтылы өзім оқыған жоқпын, қателессем
осы жерде онлайн эфирде көріп отырғандар, дұрыстаңыздар. Жаңағы кейбір шетел медиасында жазуынша, сол 250 мың долларға үй алса, жылжымайтын мүлік алса, азаматтық беріледі деген сияқты әңгіме бар. Бұл негізі Еуропада, Америкада бұл ежелден бар. Баяғыда Гонконгта кімде-кім 1 миллион долларлық Гонконгтан жылжымайтын мүлік алса, немесе басқа да жылжитын жылжымайтын мүліктерді алса, Гонконгтың ұзақ мерзім қоныстану куәлігі немесе азаматтығы беріледі дейтін. Бұндай жаңағы invest in migration, яғни қаржы салу, инвестиция салу мен иммиграциялық азаматтықты алу Канадада бар. Тағы Еуропада кейбір жаңағы жан саны өте аз, бірақ мемлекетінің өндірісі дамыған елдерде бар. Олар сол сияқты қаржылы, қалталы шетелдік азаматтарға азаматтық береді. Бұл көбінекі демократиясы кергеткен, еркіндік жоқ, тіліне, дініне, нәсіліне, немесе саяси ұстанымына, немесе басқа да бір тектік, топтық, рулық, тайпалық белгілеріне, нысандарына байланысты қақпай көретін, не өз еліндегі саяси атмосфераның қысымынан қашып еркіндеу жерде өмір сүргісі келетін азаматтарға, әсіресе оның ішінде қалталы азаматтарға арналған батыстық елдерде жаппай кезігетін бір әдіс, бір тәсіл. Мәлім деңгейде бұл да бір демократиялық үрдіс. Жағы басқа шетелдің мықты азаматтарын, ілімді, білімді азаматтарын алдырады, қалталы азаматтарын алдырады. Сол арқылы ұлттық жаңағы өркениетті бір толықтырады. Тың адамдар келеді, тың генофондтар келеді, тың жаңағы азық-түлік мәдениеті, тың жаңағы басқаша бір көркем өнерлер қоғамдағы бір көбейектілікті қалыптастырады. Бұндай әдіс көптеген елдерде бар. Ал жалпы енді осы батыс елдері Түркиядан қатты алаңдағаны сияқты, олар жаңағы Түркияға көшіп келген сол қазақтар менен ұйғырлар енді Қытайдың талабы бойынша Қытайға кері қайтарылмай ма дейді. Соны өз бірнеше журналистпен сөйлескенде маған бір қызық ой келді. Мен журналистен сұраймын. Түркия 100 мыңдаған Шыңжаңдыққа, ішінде ұйғыры бар, қазақтар аздау енді. Қазақтар анау 50-ші жылдарда келген қазақтар. Азаматтық берді, баспана берді, олардың оқуына, медициналық жаңағы қамсыздандыруына, яғни шеттен келді, азаматтық алды, медициналық қамсыздандыру жұмыс істеді, солай беріп отыр. Енді Түркияның ондай еңбектеріне енді оны айтар жоқ. Жер бетінде ондай бір ел, екінші бір ел өйтіп істеп жатқан жоқ. Сонда деймін, сендер сөйтіп 100 мыңдаған босқынды Еуропа мен Америка қабылдай алдыңдар ма деймін ғой? Жоқ, қабылдай алмадық. Екінші сұрақ. Түркия 5 миллион сириялықты паналатып отыр. Бәрінде жаңа баспана, медициналық қамсыздандыру, балалар оқып жатыр. 5 миллион. Мүлдем тілі бөлек халық. Олар арабша сөйлейді, бұлар түркше сөйлейді. Екеуі тектік жағынан да жақын емес, тілдік жағынан да жақын емес, бірін-бірі бүйтіп шамалап болса да түсінетін. Ондай емес. Мүлде екі бөлек халық. Бұлар түріктер, бұлар хамит-семиттер, арабтар. Ал сөйтіп 5 миллион араб тәкеп отыр. Кейбір деректі 6 миллион дейді. Енді әрбір 15 немесе 16 түрікке бір араб тура келеді. Осыншылық деңгейде босқынды жер жүзінде қандай бір мемлекет жаңағы бауырына басып, басынан сипап отыр дейді. Жоқ, бас кел жоқ дейді. Ал жарайды, Шыңжаңдықтың өз бәлен 100 мың болды делік. Заңды заңсыз бар, басқасы бар. Енді сендер соны алаңдасаңдар, онда батыс елдері соны Түркиядан көшіріп әкетіп, солардың бәріне азаматтық беріп, солардың бәріне медициналық қамсыздандыру беріп, балаларына мектеп беріп, жаңа оқитын, жоғары оқу оқып жатқандарына университет беруге батыс елдері дайын ба? Немесе сол 100 мыңды батыс елдері көшіріп алып кетуге дайын ба дедім. Әй, оған біздің саясаткерлер баспайды дейді. Енді олар баспаса, онда олар неге? Неге алаңдайды? Олар сонда Түркияны жазғыруға дайын, Түркия Қытаймен жақындасты деп жазғырады. Ал өздері Түркияны сол Қытаймен жақындасуға мәжбүрлеп тұрған жоқ па десем, қалай мәжбүрлеп дейді. Ал содан кейін жаңағы әлемдегі ірі медиалардың жаңағы үлкен геосаяси шолуларын жасайтындарменен енді ары қарай кәдімгідей саяси додаға түсесің ғой. Ал қара деймін ғой, Сирияны отқа ұрады. Кім ұрады? Батыс ұрады. Ол мүлде жаңа Еуропа мен Америка мен жаңағы айдалада жатқан қауым еді, ескі қаладар. Ал Ресей кірді, батыс кірді Сирияны. Ливанды, Ливанынды бәрін тасталқан қылды. Ауған, Ирақ бәрі тасталқан болды. Болды, иә. Сосын ары қарай, өз жердегі мұнайларға ие болу керек.
ірі компаниялар. Ирактың мұнайын қазір қандай? Батыс ұстап отыр. Тура сол сияқты. Ал диктаторлардың бәрін сөйтіп құртқыш екен, е, батыс. Онда диктаторларды құртқыш болса, онда әлемде сол арабтың мұнайға бай елдерінің диктаторларынан басқа диктатор құрық қап па? Басқа диктаторларды не құртпайсыңдар, құртқыш болсаңдар деймін ғой. Күледі. Анау кімді неге құртпайсыңдар деймін? Солтүстік Кореядың анау семіз мешел баланы неге құртпайсыңдар деймін? Күледі. Себебі семіз мешел бала ол әр жақтың диктаторына да керек. Әр жақтың жаңа батыстың ең керемет деген демократына да керек болып тұр оларға. Себебі бұл жерде кәріс мәселесі, Жапон мәселесі, Оңтүстік Корея мәселесі, тіпті әрбір деген ол жерде Қытай мүддесі, Ресей мүддесі бір балансты сақтап отыратын мешел бала сол жерде бәріне керек болып тұр. Бәріне керек болып тұр. Ал жаңағы сүйеуі жоқ, тіреуі жоқ, немесе астында басып отырған байлығы көп, бірақ қандай да бір саяси, геосаяси одақтарға кірмеген араб елдерін алып та бас салып та бомбалап тастады. Себебі оларға жаңағы жердегі мұнайды ұстап қалу оларға әлдеқайда тиімді болды. Ал Сирияға әлі от қарап тұр. 3000 жылдық, 4000 жылдық ең ескі қаладар. Ең ескі қаладар. Адамзат тарихындағы өркениетті жазу басталғаннан бері сол қатқа түскен, шотталған сол ескі қаладардың қазір бүтін кірпіш қалған жоқ. Төбесінен орыстың ұшағы мен батыстың ұшағы қатар бомбалап жүр. Ал енді сол жердегі сол халықтарды босып кеткен сол сөйтіп отанынан айырылған өмір сүру ең қиын болған сол халықты ең көп кім бауырына басты? Кім басынан сипады? Тағы да түріктер. Бұлай қарап отырсаң дүние қызық. Біз жаңағы демократия, еркіндік, теңдік дейтін батыстың осындай кезде шиі шыға бастайды. Сөйтеді де олар Қытайды жауыз дейді. Мен жәлгінде айтып атырмын. Қытай жауыз дұрыс. Қытай сұмдық, Қытай сұрапыл, сойқан. Ал сендер осы 2016-2017-тен бастап біз ақпарат бердік. Сонда батысқа, Қытайға қарсы сол Еуропа батыс болып бір сұмдық қарекетке бара алдыңдар ма? Жоқ, бара алмадыңдар. Ал компанияларына санкция салып жатырмыз. Ал компанияларға санкция салдың, содан қирап банкрот болған бір компания болды ма? Санкция салдың, дұрыс, мемлекеттік компания. Ол мемлекет деген үлкен теңіз сияқты. Теңізден жаңағы бір екі қасық суды алғанда теңіз бірден орта түсіп кетпейді ғой. Дұрыс па? Теңізден бір екі қасығың не, бір екі шөміш су алсаң да азаймайды, ал керек десең. Ал сонда сендер Қытайға санкция салдыңдар, бірақ банкрот қылдыңдар ма? Мүмкін Қытайды бүкіл дүниежүзілік әлемдік валюталық жүйеден шығарып таста, юанды мүлде керексіз айырбастамайтын ақша. Неге бір ең қатам шешімдерге бармайсыңдар? Ары қарай біраз әңгіме кетті. Сосын жаңа Түркия туралы олар кейбір нәрселерді батыс ақпараты мысалы Түркияның жаңағындай бір батыс елдері істей алмайтын тірліктерін Түркия істеп отыр. Ал егер батыс өзі бір ұзаса бірдеңге 100 000 арабты босқын қылды, енді ол күні түні бір бүкіл адамзатты жарылқап отырғасын айтады. Бұлай қарап отырсаң медиа деген әділетсіз. Медианың әділетсіздігі осы жолға Американың сайлауында. Трампты мүлде көрсетпейді, Трамп туралы оң ақпарат айтпайды. Мына орыстың медиасы да, басқа ағылшын медиасы да бәрі астасы болған. Англияның BBC де, Франция бәрі тек Трампты жамандайды. Неге? Оларға сондай бір күшті ұлттық сипаты, күшті мемлекеттік, тек қана Америка мүддесі, Американың ақшасы тек америкалықтар үшін дейтін ондай бір адам оларға ұнаңқырамайды. Міне, былай қарап отырсаң, дүниеде шындық бар ма? Дүниеде әділет бар ма мына дүниеде? Абай атамның өлеңіне келеді де, мен көрдім дүние деген иттің деп ат. Абай атам бір өлең айтады ғой, керемет өлең бар. Қарап отырсаң, мен де сол сөзді қайсы күні айтып қалдым. Мен көрдім дүние деген деп. Шынында да бір әділетсіздік, шынында да бір дүние қоңыздық. Қытайдың ақшасы үшін, Қытайдың юан үшін, Қытайда салынып жатқан зауыттар үшін, Қытайда істеп жатқан күні-түні түсіп тұрған пайдалар үшін, жаңа аталмыш демократия дегендерінің барлығы осындай кезген кезде таңдамалы болып қалады, ойнамалы болып қалады. Батыстың журналистері Түркия мен Қытайдың ортасындағы сол әңгіме қозғалғаннан бастап мені сұрай бастайды. Мен қаншасына сұхбат бергенім есімде жоқ. Сен қауіпті сезінбесің ба дейді. Онда сол Шығыс Түркістаннан қашып келген қазақ ұйғырдың бәріне бауырларыңа басыңдар, бөлісіп алыңдар.
50 мыңын Америка, 50 мыңын Франция, 50 мыңын жаңағы Германия бөлісіп алдыңдар. Медициналық сақтандыру бар, оқумен қамтамасыз етілген, баспанамен қамтамасыз етіп қабылдамаңдар жандарың ашса. Дейм. Олар тілшілер күледі жаңағын естіп. Енді бір қызығы бар. Европа мен Түркияның ортасында мына теңізден шыққан көмір сутекке байланысты тағы келіспестік бар. Грек мәселесі бойынша тағы келіспестік бар. Себебі осы дәл қазір мен тұрған мына Стамбул кезінде Константинополь. Сол Константинополь гректің қаласы. Жаңа өткенде барған Айасофия гректердің бәле мың жылдың алдындағы ескі жаңағы ғибадатханасы, құлшылық жасайтын жері. Гректер бұрын көп құдайлы дін болды. Анау біздің ертедегі бала күндегі аңыздар бар ғой, жаңа от құдай, су құдай, жаңағы бірдеңе құдайының бәрі сол гректерден шыққан дүние. Біз енді оны бір құдайлы дінде болған халық болғандықтан біз оны түсінбейміз. Бірақ ерте заманда солардың философтары сөйтіп қиялдаған. Жаңа әр нәрсенің бір құдайы болып, соны бір құдайлар бірімен бірі үйлене өткен, одан сол үйленген құдайлардан тағы бірдеңе деген құдай туады екен. Жаңа оттың құдай Зевстен барып, біреу барып ұрдап от алып кеп, жер шарына отты алып кепті дей ма, сондай бір адам біздің түсінігімізге сыймайтын сондай бір ұғымдар бар өздерінде. Енді жаңағы біздің ұғым бойынша құдай біреу болды, бітті. Ол құдай біреу, шексіз жаратушы құдірет иесі, бітті. Қазақтың түсінігі сол ежелде де. Көк тәңір дегенде де сол көк тәңір біреу деді, болды. Ары қарай қазақ жаңағы оттың, судың құдайы, тастың құдайы, ағаштың құдайы деп қазақтың сандалған жоқ. Ал енді сол гректерді келді де жаңағы түріктер жаулап алды. Түрік ол өзіміз Орта Азиядан Каспийдің бойынан кеткен қауым тайпа. Мен ойлаймын сонда солар бір көріп келейік, мына теңіздің ар жағы деп кетті ма, жоқ қазақтар шұқылап жаңағы жерге таласып ар жазды ма екен, 174-ші бап сол кезде де бар ма екен, арандатушы деп сөйтіп бір арандатушы кеші, мен білмейсің ғой, бізде аяқ астынан бүгінгі қазақ болмаймыз ғой, қанымызда сөйтіп. Мысалы анау Қытайда Тибет үстіртінде салар деген қалып бар. Солар Тибетке барғанына мың жыл болды. Өткенде мен Тибетте көп көл асан қайығы тапқан қазаққа жаңағы қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған жер ұйық сол көк көл болды, ол көк көл Тибетте болды деген бір лекция сөйледім ғой. Сол асан қайығы 15-ші ғасырда, одан кейін 18-ші ғасырда Бөкебатырдан кейінгі кейін мынау Қасен генералдың заманы, Маузидоның заманында Маузидон қорғаушы, сонда қазақтардың ішкі Қытайға босуы, одан кейін мына коммунистер келген кездегі қазақтардың Тибет асып, Кашмир, Пәкістан басып Түркияға келуі, соның барлығының ар жағында 15-ші ғасырдағы асан қайғы десек, асан қайғыдан ілгері тіпті сол 10-ші ғасыр ма 5 ғасыр бұрын сол Орта Азиядан салар дейтін тайпа Тибетке барады. Қазір солар әлі Тибетте жасайды, салар деген тайпа. Ал сол салар кәдімгідей міне бізден айырылғанына солардың қаншама жыл болды енді. 10-ші ғасыр десең міне 1200 жылдай болды. Сонда сол саларларың әлі бірді бір дейді, екіні екі дейді. Жаңағы қатын дегенді қатын кеш дейді. Сонда мен түсінгем деп біз баяғыда бізде грамматика оқулығында бізде қазақ тіліне парсыдан енген сөздер арба кеш, апин кеш дегендегі кеш деген сөз парсының сөзі десе біз сеніп жүрміз. Сөйтсек олардың қатынды қатын кеш деуі кеш деген кіші, қатын кіші екен, яғни кісі. Біздегі ш мен с ауысады ғой түрік тілдерінде. Қатын кеш деген сөз қатын кісі екен, арба кеш деген сөз арба кісі екен, апин кеш деген сөз апин кісі екен, кісі деген сөз адам. Яғни қатын адам, арба адам, апин адам дегенде бұл кеш деген сөзің бізге кеш деп қалғанмен кеш емес, кіші, кіші дегенің кісі екен. Ш мен с-ның ауысуы. Мысалы қырғыздар жақсы дейді, біз жақсы дейміз. Қырғыздардың жақшысы, қазақтың жақсысы, ұйғырдың яқшысы. Түрік тілдерінде ш мен с-ның ауысуы, ж мен и-ның ауысуы бұл ежелден бар құбылыс. Ғ мен у-дың ауысуы. Тағ дей, тау дейміз. Тағ, тау. Бағ, бау. Бау бақша деп қатар қолданамыз. Ғ мен у-дың ауысуы бұл ежелден бар мысалы. Сол сияқты жаңағы саларлар өсті бізден мың бәлен жыл бұрын кетіп қалғаны сияқты, бұлар да сол Орта Азиядан кеткен қалық. Бірақ тура осы жерді жаулап алып, жаңа қыздарын алып, содан жаңағы Орта Азиядан алыстап мың жылдар бойы өмір сүрді. Ал енді түріктерді қарап отырсақ, айналасы толған анталаған жау. Еуропа жақсы көрмейді. Жаңағы
теңізден чыққан көмірсутекке Еуропа көз қызартып отыр. Грек мәселесінде Еуропа ана грек сіңір шыққан кедей боп бүкіл Еуропаны жаңағы финанстық дағдарысқа ұшыратып кетті гректер. Бірақ сол гректің жаңағы кегін даулап отырған Еуропа түркті еш қашан жаңағы еуропалық одаққа кіргізбей отыр. Себебі бұл жерде тағы нәсілшілдік жатыр. Неге? Грек олардың руханиятының ордасы. Кешегі олардың ақ нәсілді қауымның сол гректерден алатын жаңағы күн құдайы, су құдайы дейтін мифтік аңыздарынан бастап, одан кейін олар барып христианизмді қабылдап, бір құдайшылдықты қабылдап, одан жаңағы құдай біреу, жаңағы İsa ол жіберген елші, оның пайғамбар дегеннен барып, одан адасып жүріп, ең соңында İsa'ны құдайдың ұлы деп, құдайды İsa'ның әкесі деп кету, соның барлығының айналып келгенде түп тамыры сол грек өркениетіне барады. Ал сол гректер мен түріктердің ортасындағы осы жаулап алу, жаулану байланысына байланысты енді ана айдалада жатқан еуропалықтар түрікті жек көреді. Себебі олар Еуропа одаққа түрікті кіргізгісі келмейтінің ар жағындағы тарихи идеологиялық негіздері сол болып жатыр. Бұлай қарап отырсаң, қане демократия. Ал екінші бір тұрғысынан алғанда, мұра кешіріңіздер, мұрным жыбырлап, құлағым жыбырлап кетті ғой өзі. Кешіріңіздер, сол бір суып тиіп қалайын деп тұр-ау деймін шамасы, е? Дұға тілеңіздер, дұға тілеп, аман болсын, сау болсын десеңіздер, мен де аман сау болсам, күндегісін күнде лексияны жіберіп тұрамын. Жыбыр-жыбыр етіп кетті мұрныма дейін. Бірдеңеден бірдеңе төте кеп тұрма деп қалдым. Құдай сақтасын, бәріміз аман болайық. Сіздер де аман болыңыздар, біз де аман болайық. Бәріміз аман бол. Денсаулығымыз мықты болып, көңіл күйіміз жақсы болып, өстіп, эфирде болса да жүздесіп отырайық. Жаңағы сол екіншіден бұл түріктердің Осман Түрк империясы деген тарихы бар. Тамыр тереңде жатқан 5-6 ғасыр болған ескі империя. 5-6 ғасыр болған. Бұл империя жаңағы бүкіл шығыс Еуропа, қаншама халықтардың өміріне әсер етті. Югославия, Албания, шығыс Еуропа, әрбірдеген Әзербайжан, осылардың барлығына сол Осман Түрк империясы. Қазақша айтқанда Осман Түрк империясы бүкіл Еуропаға әсер етті. Баяғыда біздің бала күнімізде біздің тарих мұғалымыз айтатын, біздің түрік туыстарымыздан аса алмай түрік туыстарымыз Еуропа мен Азияның ортасын қақ бөліп жатқандықтан Азияға келетін, Индияға немесе Қытайға келетін еуропалықтардың кемесі амал жоғынан қаңғып теңізде қаңғып жүріп Америка дейтін құрлықты тапты. Сөйтіп Американы тапқаннан кейін кері қайтамыз деп қаңғып жүріп Аустралияны тапты деп біздің мұғалімімз глобусты әрі айналдырып бері айналдыратын. Сол біздің бала күнгі санамызда біздің сол мұғалімміз, ауылдағы мұғалім, ауыл кәдімі, сондағы мұғалімміздің, география өтетін мұғалімміздің бізге сол сөз орнықтап, сол заманда біздің түрік туыстарымыз дейтін. Ол заманда біз түріктің қайда екенін қайдан білеміз, баламыз, жаңағы, баламыз. Сол заманда сөйсек, сол заманда жаңағы түрікшілдік, тұраншылдық идеялар, жаңағы сол заманда солардың әкелері арқылы, жаңа бізге мұғалім болған кісілердің әкелері арқылы сол заманда бар екен. Кейінгі мына Орта Азияға жаңа Осман түркілердің жіберген соңғы генералдары, Тәжіктің тауынан өте алмай өлген, мына Кавказдан өте алмай жаңа қырылған түрік әскерлері, орыс пен орыстың қыспағында жатқан Орта Азия түріктерін құтқарамын деп барып жаңа құтқара алмау. Енді оның барлығы Орта Азияда өзінің бауыры барын тарихи тұтастықтан біледі ғой енді ол заманда. Себебі ертенің ертесінде түріктің генералдарының қолында бүкіл жер шарының картасы болған. Ол карталарға адамзат осы күнге дейін таңырқайды. Сол заманда Антарктикаға дейін толық сызылған ол карта. Ол шында қалай сызылды әлі ешкім сырын ашқан жоқ. Демек ол заманда да жаңа тәуекелшілер бар болды, сізді көрді, қарады, оның бәрін біліп отқан дүние. Біліп отырған дүние. Ал енді білесіздер, сол арғысын айтпайық, кешегі Ақсақ Темірдің, Баязит Сұлтан мен Ақсақ Темірдің, Қазақтың Тоқтамысқаны мен соғыстарының өзінде Орта Азия мен Анадолы түріктерінің ортасындағы соғыстың өзі бізде болған бір қарым-қатынасты білдіріп отыр. Қарым-қатынасты. Ал сол қарым-қатынасты тарс еткізіп үзген сол Орыс империясының Орта Азияны жаулап алуы болды. Жаңағы шетелдік жазармандарға, тілшілерге, оның ішінде саяси сарапшылармен әңгімелесіп, осы тарихты да жібердім ғой енді. Біреумен ағылшынша сөйлестім, біреумен қытайша сөйлестім, жібердім. Содан әңгіме кетті.
Al sender Türkiye'ni kabıldamadınlar. Suriyadaki soğusta Resey'den bir uşağını atıp tüsürdü. Yani Resey'den bir tülçisin Türk'ten ulçuları atıp tastadı. Sodan geyin jağa onsuzda Batıs ben Kırgıyğa bak bolıp oturgan Türk endige bir Resey'men Kırgıyğa bak boldı. Endi oğan odaktas kerek koy. Söyttü de jalma-jan Resey'men tatuulastıkka karay umtıldı. Sebebi Batıs bäribir Türk'ke kabağın aşpay koydu. Endi Resey'men tatuulasuğa mäjbür boldı. Ары қарай енді Қытаймен татуласуға мәжбүр болды. Ал Қытаймен неге татуласты? Ой, сендер күртті білесіңдер ма деймін ғой. Күрт деген халық бар. Соны Америка қолдайды. Мысалы, қазіргі мынау Байден сол күртті қолдайды. Себебі Байденнің жаңағы өскен ортасы, оның ең көп дауыс жинаған жері сол күрттердің ең көп тұрған жері. Жаңа армендердің ең көп тұрған жері. Байден сосын әрмен мәселесінде түріктерге қарсы, күрт мәселесінде түрікке қарсы. Ал жалпы Американың осы Түркиядағы күрт мәселесін не жаңағы CIA-дың, FBI-дың кірісіп жүргеннің өзіне бір ғасырдан астам уақыт болды. Ал Еуропада да сондай ұғымдар бар. Себебі Англия Үндістанды қалай бөлшек деді, қалай Пакистан, Кашмир, Бангладеш, жаңа Непал, Сиккім, Бутан жасады. Тура сол Мик Махон сызығы деген сызық бар Үндістанда. Жаңа Қытай мен Екватордағы Тибет сызған кездегі Мик Махон сызығы бар. Ал осының барлығы бейне күні кеше ғана Қытай империясы менен Орыс империясының Петербургта отырып Петербург келісімі, Қытай-Ресей құлжа келісімі, Қытай-Ресей-Іле келісімі, немесе Петербург келісімі, Қытай-Ресей-Тарбағатай келісімінде алды да жаңа қазақтың жерін сыза салды. Сөйтіп, бір өзеннің мына жағындағы қазақ Қытайға қарап, мына жағындағы қазақ Ресейге қарады, бір таудың арғы бетіндегі қазақ Қытайға қарап, мына бетіндегі қазақ Ресейге қарап сөйтіп, орыс жеріндегі қазақ, Қытай жеріндегі қазақ, арғы беттің қазағы, бергі беттің қазағы дейтін термин содан қалыптасты. Арғы бет, бергі бет деген бір таудың арғы беті мен бергі беті. Бұл сөздің қалыптасуының өзі сол бір тауды алды да екіге бөле салды. Арғы беті Қытайға, бергі беті Ресейге деген сияқты. Әркім енді өзінің тұрған жеріне қарайды. Ал сол Қытай бетінде қалғандар арғы беттің қазағы дейтінің барлығы бұл сол таудың бір тұтас екендігінің белгісі ғой. Мысалы қазіргі кезде бізде бір үлкен зиялы кісілерменен немесе бір жаңағы үлкен ақсақалдар арғы беттің қазағы, бергі беттің қазағы деп айтады ғой. Сол арқылы барып осылардың бұның ар жағын шығу тарихы сол шекараны сыза салудан екенін біледі. Ал сол түрік бауырларымызды күрт мәселесіменен қинаған Еуропа, күрт мәселесіменен түріктерменен бір одақтас бола алмаған Америка енді сол күрттерге нақтылы қаруменен, нақтылы ақшаменен көмектескен Қытай коммунистерінің мәселесі кезінде түріктерде таңдау жоқ болды. Түріктерде таңдау жоқ болды. Себебі Америка қабағын түйіп тұр, Еуропа жонын көрсетіп отыр, қырғиға бақ болды. Ресеймен арада бір араз ашты болып алды, бір ұшағын атып, бір жаңа тілшісін өлтіріп, жаңа елшісін өлтіріп алды. Енді түріктер не істейді? Қытай болса сен Шығыс Түркістанның жаңағы ұйғырларын қолдадың деп Қытай түрікпен араз ашты. Ал сол кезде Қытайлардың сұмдығы ол түріктерді қыспаққа алу үшін ол алды да Сириядағы күрттерді қолдады, Ирактағы күрттерді қолдады. Қазір мысалы Ауғанстандағы тәліптерді қолдап отыр. Өткенде ғана Ауғанның үкіметі жаңағы Ауғанстандағы Қытайдың шпиондарын тұтқындады. Осы жуырда ғана. Бұл жерде бұның барлығы не керек? Қытай кәдімгідей сыртқа империялық пиғылын танытып, шпиондарын жіберіп, өзінің жақтастарын сатып алып, оны тек қаржылық, идеологиялық қолдап қана емес, оған енді қарумен де көмек беріп отыр. Ал бұл қауіп ертең біздің Қазақстанда да болады. Біз қазір Қазақстанда қытайшылдар деп ақпаратта идеологияда шайқасып жатырмыз ғой. Ертең сол Қазақстанда қытайшылдардың қолына пулеметті алып, халауләйлімді айтқан кезде әңгіменің көкесі сонда болады. Қазіргі қытайшылдар Қазақстандағы ең бай адамдар. Қазіргі қытайшылдардың компаниялары бар, салып алған ғимараттары бар, коттедждері бар. Ана ұшақпен ұшып келген қытайлар, Қорғастан КамАЗ-бенен, автобуспен кірген қытайлар, олар білмейсің ғой, зеңбірек алып кіріп жатыр ма, танкісін сүйретіп келді ма, пулеметпен жүр ме, жаңағы жоқ пулеметті осы жаққа темірден өздері, ана жабық-жабық зауыттары бар біздің жаңағы күзетші ақыран түгілі кейінгі ОМОН-ға дейін кіре алмайтын зауыттары бар ана мұнай зауыттарында. Адам пендесі кірмейді, ішіне кірген КамАЗ-ың жаңағы інге кірген тышқан сияқты жоқ болып кететін сондай құрылыстар бар. Ал оның ішінде олар пулемет құрастырып жатыр ма білмейді қазір. Қай қазақ біліп отыр соны?
Al solar sol Kazakstan'ın içinde sol көлөңкөлүү өкмөтүн автомат менде кару менде танкси менде жарылгыч минасында баарын таситин тасып заңды киргизетин заңды заңсызын заңсыз немесе өзү курастырын жасап олар сонун баарын иштеп отурма биз билмейбиз. Ал туура осы күрт маселесинде олар дәл қазір Түркияны сонымен қыспақ қалып отыр. Сириядағы тағы басқа шетелдегі күрттерді өткенде айттым, күрттерді Иракта бір бөлігі қалды, Иранда бір бөлігі қалды, Түркияда бір бөлігі қалды, жаңағы Сирияда бір бөлігі қалды. Ал Түркия негізі Осман Түрк империясы болып тұрғанда, ол жаңағы исламда қасиетті үш қаланы, Меккені, Мединені, тіпті Әл-Құдысты бәрін өзі ұстап отырған. Ал кейін қалай келіп, мына Еуропа келіп, Англия келіп, Сауди Арабияның арабтарына қару беріп, халифатқа қарсы шығарып, Саудияның алдын ең алдымен Саудияның арабтары сол Осман Түрк империясынан тәуелсіздік алып, жаңағы Англияның күшіменен жаңағы осы империяның құрамындағы бодан елдердің барлығы тәуелсіздік алды. Ал шын мәнінде Осман Түрк империясы былай қарасаң бір конфедерациялық ел сияқты. Егер оны жаңа билігінің ең шоғырлы кезін федеративтік мемлекет деп қарасаң, ал билігі тәуелсіз болып, әр араб өзінше жаңағы Куфа өз алдына, Мекке өз алдына, жаңағы Шам өз алдына болып тұрғанда, былай қарасаң, ол конфедеративті ел сияқты. Яғни ең демократиялы кезінде конфедеративтік сипатта, ал билік орталыққа шоғырланған кезінде федеративтік сипатта, былай қарасаң, бір осы кездегі бір ең демократиялы ел сияқты, сол заманның өзінде бір ислами өркениет, шығыстық өркениет, немесе ислами демократия, немесе ислами жаңағы шығыстық демократияның бір біз көрмеген бір үлгісінде өмір сүрді. Енді ол замандағы елдерді білесіз, тиісті салығын төлейді, уәкілін жібереді, былайша айтқанда колониалды жібереді, губернаторын жібереді, солай басқарылып отырды. Енді былай қараған кезде қазақ хандары да, мысалы Сібір хандары қазақ хандығына қарады, қырғыздар да қазақ хандығына қарады, ноғайлармен де одақтас болдық. Кешегі қазақтан қолдау таппағанда Кенесары не үшін қырғызға барды? Тіпті сол қырғыздарды да билеп тұрған әрбір деген төренің тұқымдары бұл. Жалпы төренің тұқымы бүкіл түркі халықтарын билеп тұрған жоқ па? Өзбекті де төренің тұқымы биледі. Кейін олар енді отырықты халық болғаннан кейін, жеремшегінен кейін халық болғаннан кейін ру жоғалып кеткенде олар да жоғалып кетті. Мына тұрған Әзербайжаныңды да төренің тұқымы билеп, жалпы Шыңғыс ханның тұқымы Жошыдан тараған. Ал енді Жошының тегі туралы аңызды бәріміз білеміз. Бұл арада оны ештеңе қайталап айтпай-ақ қояйық. Сол барлығы сол Шыңғыс ханның жошының жаңағы одан кейінгі әр жаңағы шығысты бөліп берді, Иран жақты бір баласына берді, араб жақты жаңағы кімдерге берді, оның бәрін білесіздер. Батуға берді, ал жаңағы қазіргі Мысырды қорғаймын деп кім өзіміздің Мысырды қорғаған жаңағы Бейбарыс Султан ол былай қарасаң сол Шыңғыс ханның әскерімен соғысты, білесіздер Бейбарыс Султан. Бейбарыс енді қазақ тарихындағы бірінші оралман ғой. Ол заманда жаңағы қазақ куәлігін сұрады ма, сұрамады ма, біздің көші-қон сол заманда орталық Қазақстанның көші-қон комитеті 174-ші баппен соттап жіберді ме, белгісіз. Бейбарыстың тұқымымын деп әл бір қазақ айтқан жоқ, сондықтан білмейміз. Бейбарысты да сол шетелден келді. Қазақ пен Шыңғыс хан империясының ортасына араздық тудырды деп Бейбарысты да 174-ші баппен соттап жіберген болуы мүмкін. Содан кейін ол кісі келді деген хабар бар, ары қарай білмей кеттік қой. Жалпы әзіл ғой. Жалпы осы дүниеден былай қарап отырсаң, жалпы осы бүкіл түркілік бірліктен қарап отырсаң, кешегі лексиямда айтқан сияқты, орыстар қалай күшейді, қалай жаңағы 12 рет, тағы бір тарихта жазуынша 14 рет осы Анадолы түріктері Орта Азиядағы түріктерді құтқару үшін, яғни Орта Азиядағы ата мекеніне аяғын жеткізу үшін орыстармен соғысты. Соның барлығында әр жолғы соғысында бір таңғажайып себептерменен тіпті ең соңғы әскерді тауда жаңағы жедел өтеміз дегенде қақаған аяз жүріп кетіп, үсіп жүріп кетіп, әскерлері үсіп, содан қысқасы түрік пен орыстың ортасындағы соғысқа Орта Азия әбден бодандықта жатқан жетпеді. Ең соңғы жаңа түріктің бір генералы қазіргі тәжіктің тауында жатқанын оны білеміз. Жалпы Орта Азия түріктерменен Анадолы түріктерін үзудің ең сұмдық жоспары Совет одағы құлар-құламастың алдында
Ermeniyanın kolu menen Taulu Karabak'tı jaulau soytup, bükül Türkistan atalgan Orta Asya menen Anadolu Türklerinin ortasını bölüp tastadı. Endi onu mine Türktün kömegimen Azerbaycan kayta aldı. Soğan jaŋagı ustan burunğu söylegen leksiyamızda aittık, Azerbaycan şın mänindegi şınay täwelsizdikke kol jetkizdi. Şınay täwelsiz Azerbaycan gana. Al biz äli şınay täwelsizdikke kol jetkizgen joqpız. Biz jartılay otar, jartılay bodan, jartılay täwelsiz elmiz. Men bu sözümdü sizler kadimgidey bir öz sözüñiz kılıp aytıp taratuularıñızga bolat. Biz şın mände äli de jartılay bodandıktamız. Bizdiñ täwelsizdigimiz tek jartılay täwelsizdik. Al endi kimge bodamız? Karlılık jağınan ideologiyalı jağın Kıtay'a bodamız. Karu jağınan tıpte burunğu KGB'nin kolunda kalan kompromatlarımız boyunca Resey'e bodamız. Kazır jağağı bir malayga eki kojayın degen siyahtı bizdiñ eki kojayınımız var. Turup al kün şıkkanda şıgısqa bir karap, kün batkanda batısqa bir karap, eki kojayına katar jaltaqtap, jaltaŋ-jaltaŋ etip kün körgen soorlu sıyqımız osu bop tur bizdiñ. Жасырар жоқ. Енді жағы түрік Орта Азия туралы осы әңгімелеріміздің сыртында біз айтатын бір тақырып. Осман Түркі империясының ең өскен, өркен деген территориясының ең кеңген кезінде сол Осман Түркі империясына, Осман Түрік империясына қараған көп халықтың бірі күрт болды. Күрттердің жаңа тарихын кеше айттық. Олардың ақсүйектері сол апалай төпелей заманда жерді сұраған елдің бәріне гектарлап сатты дағы чемодан ақшасын басып Лондонға тайып тұрды. Артынан енді міне қазір солар сұрайтын еді. Ал содан бері міне бір ғасырдан астам уақыттан бері бұларда тек қана азаттыққа, еркіндікке ұмтылып, былай қарасаң жаны ашиды. Жан саны 60-та 70 миллион, тағы біреулер айтады 70-те 80 миллион, оны Құдай біледі. Бірақ енді осы халықты батыс батыс, осы орта шығыста, тіпті жалпы осы Түркия төңірегінде елдердегі бір үлкен мемлекетке деген бір жаңағы батыстың бір қолын тығатын жері қып көреді. Мысалы, Садам Құсайынды соттады. Садам Құсайынды соттады. Ирақ араб елі еді ғой. Ирақ араб елі. Бірақ Ирақтың солтүстігінде Күрдістан деген аймақ болды. Ол жерде күрдтер жасайды. Ол жерде күрдтер жасайды. Бір минут мен қоңырау есікті ашып жіберейін. Содан жаңа Күрдістан деген аймақта күрдтер жасайды. Ол екеуі екі бөлек халық, мұсылман деген мен анау бөлек халық, анау бөлек халық. Иракта жаңа Садам Құсайын деген бір диктатор келді. Енді ол шында диктатор енді. Оны ақтамаймыз. Анық таза диктатор. Оның әрбір қалада екі бөлек әуежайы, жаңа ақсүйектер ұшатын биліктегілерге арналған әуежай, жай қарапайым бұқараға арналған әуежай, немесе бір әуежайда екі зал, биліктегілердің күту залы менен қарапайым халықтың күту залы деп халықты класқа бөлгеннен ақ оның нағыз бір сондай бір сұмырайлық деңгейдегі диктатор екендігін біледі. Қазір шын мәнінде сол Садамның құлауына бүкіл араб елдері қуанды ғой, мәз болып қуанды. Садам жаңа Американың әскері Иракқа басып кіргенде халқы Американың туын көтеріп, ана халқы Американың туын көтеріп, Американың әскерінің алдынан билеп шығып қарсы алды. Ал осыншалықты деңгейде Ирактың халқы неге өзінің еліне бір шетелдің әскері басып кіргенде оларда патриотизм жоқ па, мемлекеттіге деген сүйіспеншілік жоқ па? Сонда жаңа мәселе мемлекетке деген сүйіспеншіліктен, жаңағы отанына деген сүйіспеншіліктен ана диктатордан көрген қорлық асып кетіп отыр ғой. Ана диктатордың тізесінің батқаны соншалық, ана елде адамдар бір адам құсап өмір сүре алмағаннан кейін, жаңа ішер асқа жарып, киер киімге жармағаннан кейін, сөйлеп жаңағы аузынан бір ауыз сөз кетсе бас шабыла бергеннен кейін, ана зұлым диктатордың ұлы да диктатор, қызы да диктатор, күйеу баласы да диктатор, құдасы да диктатор, айналасы толған диктатор, өмір сүретін мүмкіндік жоқ, дүкеннің бәрі диктатордың қолында, тірліктің бәрі диктатордың қолында, мансап та диктатордың қолында, полициясы да соның әулеті, соты да соның әулеті, министрі де соның әулеті,
прокурор да сонун әулеті, ұлттық қауіпсіздік те сонун әулеті. Ой, қысқасы енді сол Ирак дейтін жерде сол диктатордардың әулеті құда жегжатынан басқа ештеңке қалмай қалған ғой. Ештеңке қалмай қалған. Ал ол диктатордың туалетіне дейін, туалетіне, әжетханасына дейін алтыннан аптап күмістен күптеп отыр. Ал халқы жаңа 10 жыл, 20 жылдағы киген костюмін тастамай отыр. Баяғыда біздің бала кезімізде İran-Irak'tың соғысы кезінде жаңағы бір профессорды көрсеткен сарбас, сарбас жылама. Ана профессор айтады, мен 8 жыл болды мына костюмімді кигеніме дейді. 8 жыл болды бір костюмді кигеніме дейді. Соны көр, біз таңыр қағанбыз. Ал сонда былай қарап отырсаң, сол диктатордың ана халыққа деген езгісінен, саяси ғана езгісі емес, адамдық құқықтағы езгісі емес, өмірдегі барлық нәрседегі езгісі емес, жалпы сол халықтың өрерге итін қалдырмай, сығарға битін қалдырмай, соңғы қанына дейін сүліктей сорып жібергеннен, ана халық диктаторға деген кектен отанды тәркі қылуға дейін барған ғой. Отанды тәркі қылуға дейін барған. Ана отанды сонда, ана отан ол арабтың, ол Ирактың отаны болмай қалған. Ол ана отан, ол диктатордың отаны болып қалған. Себебі бүкіл диктатордың әулеттері ғана шалқып өмір сүреді, солар ғана қызықты көреді, солар ғана ең қымы. Олардың алдында 15-20-да мәшіне өлді деген екіден, ал мына жақта халық жаңа қайыршылық сарбас тыныш оды. Мына жақта халық жай жаңағы жүнжеп жабағы тішіп көшеге шығып қоңыз теріп кетуге шаққа отыр. Енді осыдан кейін сен ол халықты қандай патриотизмге үгіттейсің? Жаңағы аға бауырының бәрі бір ауыз сөз үшін сотталған, бір тау құрласа 3 жылға сотталып кететін, ал диктатордың баласы мас болып көлік айдап 20 жай бұқаран, ойбай ай, ойбай, сарбас маған жолама. Сарбас менің штатипіме таласып жатыр. Мына телефоным штатипта тұр ғой. Назарымды бөліп кетті. Сонда ойлаш, жай бұқараның баласы аштықтан, жоқшылықтан бір тау құрласа 3 жылға сотталса, ал диктатордың баласы мас болып алып, анаша шегіп алып, жаңа 20 адамды мұжып, жаңағы ішек қарнын жарып, күлталқан қып жәнчіп жіберсе, ол сотталмайды екен. Ал енді осындай диктаторлық елде, осындай әділетсіз елде сен сол елді қайтып мына сырттан жау келгенде мына елді қорға деп айтасың. Әділетсіз диктаторлардан тойған ел отаны да құрсын, елі де құрсын дейді ғой. Себебі ол ел оның отаны емес, ол диктатордың отаны. Жаңа дара билеушінің отаны. Жаңағы бір өзі 20-30 адамды мас болып ап мұжып өлтіріп кетсе, жаңа шелпек қып жәншіп тастаса сотталмайтын шексіз билік иелерінің отаны ғой. Ол жаңа ғана отандағы жүрген жаңа бір тау құрласа 3 жылға аға бауыр сотталып кеткендердің отаны емес қой ол. Ол отаны барымталанған отан. Ал сонда оның отаны барымталан жаңа диктаторлар, жаңа жауыздар, жаңа қансорғыштар, жаңа ұрылар, жаңа бандиттер, жаңа қарақшылар, жаңа күні кеше ғана жаңа тәуекелшілдер, күні кеше ғана жаңағы табанының күсі беселі болған жаңа құлғұтанның тұқымы сол билікке келіп айналасында өзінің кілең өзі сияқты қансорғыштар мен құлғұтандар жинап алған сол елде енді сен оған шеттің әскері басып келгенде сол қансорғыштарды, сол қарақшыларды қорға деп қайсы ойыңмен айтасың? Абсолютті түрде халық қолын Американың туын көтеріп, билеп тұрып Американың әскерін қарсы алды. Ал сол кезде сол Ирактың халқына бүкіл дүние жүзіндегі қаншама елдің халқы түсінбей қалды. Бірақ сол кезде түсіністікпен қараған бір адам болды. Сол бір адамдардың, сол бір түсіністікпен қараған адамдардың бірі біз болдық. Неге? Ана халық үшін алған кезде Американың әскері ол жаулаушы емес. Ол кезде Американың әскері оларды оккупация жасау үшін, отарлау үшін келген емес. Оларды ана диктатордан құтқарушы болып елестеді көздеріне. Міне көрдіңіз ба? Міне осы құбылыс. Ал тура сол Саддамның диктаторлық заманында, сол Саддамның диктаторлық заманында Иракта күрттерді де қынадай қырып отырды. Ол бишара халық шынында бір бақытсыз халық болды. Оларды тек қана қырғын жасап отырды Саддам. Оның және бір химия Әли дейтін бір туысқаны ма, күйеу баласы ма бір бәлесі болды. Оның аты Әли, бірақ елдер оны химия Әли дейді. Неге химия Әли? Ол тіпті ана уылы газды жаңағы сол күрттер тұратын регионда жарып, оларды бірденке жаңа 100 мың ба, білмеймін, миллион ба қыруына себепші болған. Кейін ол сотталды олда. Білесіздер, Саддам да сотталды, ең соңғы сотта оны дарға асты.
сол дарғасқанға дейін Құран ұстап, жаңа кәлимасын айтып, айғайлап, өзінше бір батыр болып сөйтіп кетті. Бірақ ол сондай тақуа екен. Е, өлгенде жаңа қолында Құран ұстап кетті, мақұл, е. Енді соншама байлық, кейін халық көрсетті оны. Жаңа медиадағылар көрсетті. Әжетханаларына дейін алтын, ана сарайлары деген көрсең таласың ана. Діңгектеріне дейін алтын жалатқан, анандай сұмдық, жаңа қолында ана бір өзіндегі машина қымбат, әлемдегі бірденке миллион долларлық машинадан ода бір коллекцион жаңа қыз, үлкен бір алаңқай бар. Ана бүкіл істеген дүниесі алтынмен аптап, күміспен күптеген. Ал халқы ең қарапайым, қарапайым антибиотиктердің жоқтығынан халқы ауырып қырылып жатыр. А сонда сен оны қалай диктатор дейсің? Қалай оны халқы үшін еңбек еткен диктатор дейсің? Диктаторлардың түрлері де бар менше диктаторлар. Мысалы, қазіргі кейбір бай елдердің басшылары отыр, ұзақ жыл отырған. Бірақ оның халқы тоқ қой. Оның халқы аш емес. Оның халқы тоқ, ол мұнайдан түскен табысты бөліп отыр. Оның әулеті де алып отыр, қара халқы да алып отыр. Ол жердегі жай күзетші де, жаңа көше сыпырушы да бәріне үлес тиіп отыр. Бәрі мәз. Бәрі мәз. Ал енді ондай диктатор болса айналайын дейсің ғой, айналайын. Қала ойлайым деп диктаторға арнап өлең шығарып кетесің ғой ондай. Халқының бәрін қарық қылып жаңағы өлді деген арабқа жаңа мәлкілдеп отырған арабқа төрт қатын алатын, төрт кәтеш сатып алатын жағдай жасап отырған ондай диктатор болса бәріміз әнші болып қала ойлайым, айналайын 10,000 жыл жаса ғой диктатор деп өлең арнап кетесің ғой. Ал анау Садам. Сол мен Садамды айтайын дегендегі ойым, олардың Күртке деген қырғыны болады. Енді қазір Күртістан сонда қара. Садамды соттаған сот кім? Күрт болды. Тұтқындағандар кім болды? Күрт болды. Онда былай қарап отырсаң бір ар жағында бір таңға жайып жатыр да Күрт пен Арапты ойнатып қойды. Енді сонда Ирак тасталқан болды. Қазір бүкіл Иракта өндірсең қатты өркендеп жатқан сол Күртістан регионы. Күртістан бүкіл Ирак Ирактың бюджетін сол Күртістанға төгіп жатыр. Бірақ Күртістан әлі тәуелсіздік алған жоқ. Қашан тәуелсіздік алуы мүмкін? Ирактың қанын сүліктей сорып, бүкіл қаласын салып, осы замандандырып, ең қысқасы жаңағы 40 жылдан кейін қала Барадау деген жеріне дейін ағаш егіп канализациясын орнатып болғанда, ол Күртістан тәуелсіз болуы мүмкін. Ал енді Түркия мәселесі. Шекара Иракпенен. Бұл жерде де сол күрттерді қаруландырып отыр. Кім қаруландырып отыр? Қытай. Қытай коммунистік партиясы Сириядағы, тағы басқа жердегі күрттің қарулы күштерін ашық әшкере қаруландырып отыр. Ал олардың күртті қаруландыру кімге зиян? Түркия дейтін мемлекеттің мемлекеттік территориялық тұтастығына және ұлттық қауіпсіздігіне зиян. Мына мемлекеттегі 85 миллион халықтың өміріне зиян. Міне. Ал сонда күрттерді батыс қолдап отырса, Қытай қолдап отырса, а себебі батыстың жаңа Еуропа мен Американың Түркия деген жаңағы бір көзқарастарын айтты. Ал Қытай неге күртті қолдап отыр? Ол кәдімгі империялық пиғылын енді Ауғанстанның тәліптерін Гуанчжоуға шақырып жиын өткізіп, одан Үрімшіге шақырып жиын өткізген сияқты, енді кәдімгідей халықараға ықпал етіп жатыр. Ал күрттерді Қытай неге қолдайды? Неге Қытайда жасалған орыстың АК-47 пулеметінің қытайлық версиясын күрттерге әкеп тегін таратады. Неге олардың бәріне Қытайдың сұлу қыздары, солардың лидерлерінің бәрінің бір-бір тоқалы болды? Неге олардың бәрінде қайнанда бір-бір коттедждер бар? Неге жаңа күрттердің баладарының бәрі Қытайда жаңа ерекше әскери жоғары лауазымды Қытайдың мансаптыларының баладары оқитын жаңағы құпия мектептерді оқиды? Неге күрттердің жай бір ауылдың жаңа тайпасының көсеміне дейін оның барлығының Қытайда жаңағы есепшоттары бар, барлығы Қытай China Mobile-мен сөйлесіп жүр. Анау ен далада, тау таста олар China Mobile-мен сөйлесіп отыр. Міне, неге? Неге олардың мына Ауғанның тәліптеріне дейін, мына жақ Күртке дейін қару жарағында, жаңа миналарында, жаңағы жарылғыштарының барлығында Made in China-ның заттары тұр, ашық әшкере. Бұның барлығы айналып келген кезде Түркияны қыспаққа алып, Шығыс Түркістан мәселесінде, яғни Шыңжаң мәселесінде Түркияны келіссөз үстеліне отырғызды. Ал керек десең, Қытайдың да түпкі мақсаты Түркияны бөлшектеу. Түркияны жаңағы Ирак сияқты
немесе Сирия сияқты соғыс ошағына айналдыру. Сондықтан олар қарулы күрттерді менен қару мен көмектесіп, қаржы мен көмектесіп, медиа мен көмектесіп, олардың бүкіл баладарын өздерінде оқытып, күрттерді өзіне байлап отыр. Себебі күрт қазір Қытай Коммунистік партиясының кез келген Иракқа ықпал етеді. Сөйтіп Ирақтағы Американың жаңағы армиясы менен Қытайды келіссөз үстеліне отырғызып алатын. İran'a ықпал ететін, Сирияға ықпал ететін, Түркияға ықпал ететін, керек десе осы жақтағы көршілердің бәріне ықпал ете алатын кәдімгідей бір фактор болды. Ол фактордың пульті меңгеруі Қытай Коммунистік партиясының қолында тұр. Ал енді сөйтіп күрттерге қолдау күшейген кезде түріктің билігі болды. Түріктердің орнында тұрып сен ойла. Олар Шығыс Түркістанға Қытай күрттерге қарулы көмек бергені сияқты, олар Шығыс Түркістанның халқына қарулы көмек бере ала ма? Бере алмайды. Себебі жаңа Шығыс Түркістанның шекарасы Қазақстанмен 1700 км, Қырғызстанмен шектеседі, Тәжікстанмен шектеседі, Түркменмен шектесе ма, шектеспей ме білмеймін. Ол шектеседі, Ауғанстанмен шектеседі, Пәкістанмен шектеседі. Болды. Пәкістан Қытайдың бір өлкесі сияқты, қазір Қытайдың басы байлығы құлы. Ол да мұсылман жаңағы сақалы беліне түскен жаңағы. Білесіңдер ғой Пәкістан десе көз алдарыңа қандай қауым келеді. Мұсылман, бірақ Қытайдың құлы, басы байлы құлы. Жаңа Қытайға құл болып, қарыз болып болды, бітті. Бүкіл банк банкрот болды Пәкістанда, дефолт болып жатыр. Гуадар портын Қытай алып қойды міне, білесіңдер. Екіншісі Ауғанстан. Ол да Қытайдың құлы болды міне. Ал енді жаңа Орта Азиядағы стандарды айтпай, ол енді Қытайдың енді не деген кәнизегі сияқты болып кетті. Аналар құлы ғой енді, мыналар кәнизегі сияқты болып кетті Қытайдың енді. Қытай енді Орта Азияда өзінің билігін жүргізіп отыр. Тәжікстанның 40% жерін алып қойды. Ал Қытайдағы тәжіктерді қамап жатыр. Қырғыздарды қарызға алып қойды. Қытайдағы қырғыздарды қамап жатыр. Қазақстанның енді бүкіл байлығын алып қойды. Ашық-ашық жеріңді Қазақ өзі сатам деп өзі тұр. Жаңағы жерді Қытайға сатылмасын деген бапты ешқашан жаза алмай отыр ашық ашық кере. Сен сату керек болып тұр ғой, сату керек. Енді басқа ештеңе қалмады. Енді ештеңе қалмады. Енді қайту керек. Қазағыңды қынадай қырып жатыр. Сондықтан ол қазақтың тақырыбын көтергендерді қудалау керек. Қазақстандағы анти-қытайлық, анти-Қытай экспансиясына қарсы тұратындардың үнін өшіру керек. Қайтты. Барлық жалдамалы жазғыштарды сатып алды. Қазіргі анау байқайсыздар ма? Осы Қытай жақсы, Қытай бізге зауыт береді деп кім Қытайға жаңағы жақтасып сөйлейтіндерді байқайсыздар ма? Осы коронавирустың алдында ғана 3 делегация журналистер қауымдастығы Қытайға барып келді. Барып Қытайдың анау сағатына 300 км жүретін жүрдек пойызында отырып, эфир жасап, фотоға түсіп, ойбай деп, ана түк көрмеген сорлылар ғой, ештеңе көрмеген сорлы құлғытанның тұқымы. Ана Қытайдың қымбат қонақ үйіне бар, ойбай, бөлменің ішінде жаңағы шомылатын кішкентай бассейн бар екен деп, ә деп естер шығып, артынан оның бәрін өшірді осы орлылар. Міне, сөйтіп сатып алып қойды, оның бәрін сатып алып қойды. Енді байқайсыңдар ма, солардың барлығы Қытай туралы ләммим деп, қазір Қазақстандағы бір медиа Қытайға қарсы сөйлей ма, бір блогер жаза ма, бір журналист Қытайдың қауіпі туралы ашық өзінің блогында, Фейсбукында, әлеуметтік желісінде немесе веб-сайтында жаза ма? Жоқ. Бәрін алып қойды. Бәрін сатып алып қойды. Қытай бітеп қарап отырады. Жаңағы Қазақстанда Қытай диаспорасы ұйымы, Қытайдың анық жалдамалы иттері ол жай жүрген жоқ. Ол бітіп отырады. Ана Түгенбай, ана Шымкенттің жігіті. Қазір осы міне бір веб-сайтқа бірдеңе кезет деген веб-сайтқа келгеніне 2 жыл болды, квартирада тұрады, ауырып жатқан шешесі бар. Онда сол жігітті шақырайық. Сосын барып жаңағы Қытай диаспорасы ұйымы, жаңағы ең кісары, солар барады. Әй, бауырым бері келе ғой дейді, болды. Ол өзі онсызда квартира жаңағы төлей алмай, қатын ала алмай, қалта тесік, 5 жыл қазгуда журналистик оқыған, не оны кредитпен оқыған, ауылда бір ауру шешесі бар, оны бай тастап кеткен, әжесі бар, оны да бай тастап кеткен мысалы. Е? Жаңағы әкелері атасы алып қашпа, өз айту өзі болған жаңағы
Содан қарап отыр жаңағы шешесі ана тірлікті істейді құлайды, мына тірлікті істейді құлайды, жетіспейді, кредит ала алмайды, квартира сата алмайды, бірақ өзі мықты оқыған жігіт. Енді қайтеді жаңағы ең кіші сары бірады бер келші көкетай дейді, сөйтеді де бүйтіп қалтасына бүйтіп алып шығады да, о сен бір жақсы баласың, таланттысың, енді сен керемет жігітсің ғой шіркін ай, бірақ енді әттең жолың болмай жүр деп қалтасына сап қояды, бітті. Сосын алады да бір телефонды береді, мә мына сен ескі телефон екен ғой, мынау міне міне ала қойшы міне деп оны беріп қояды, бітті. Сосын ана жігіттің өнері, оған үніңді өшір демейді, сен Қытайды жамандап жазба демейді. Сосын барып айтады, енді біз енді кеше Ресейден құтылдық қой, Ресейдің тепкісіне, мына орыс деген жаңағы осылай, енді біз сонымен енді бір тепе теңдік сақтап көп векторлы саясат, енді Қытай бізге сол мүмкіндікті береді, Қытайға былай бүйтіп жақындаған болып Ресейдің зұл жаңағы қысымынан тепе теңдік сақтаймыз, бұл деген керемет ұлы саясат қой деген кезде, әлгі жаңа қалтасына қымбат телефон еніп, бір бума ақша еніп қалған, немесе құйрығына бір әйтеуір ескі жаңағы сатып алған ескі анау заманның бір машинесі тиіп кәдімгідей аяғы ұзарып қол ұзарып қалған жігіт рас адам. Міне себебі оны рас ә дегізген не, оның нәпсісі. Әй сарбас даланы ауызға салады, бар көтер көтер, мейлі алып кел онда. Сөйтіп бүкіл алып қойды ғой, алып қойды ғой. Анау қазынадан ақша алатыны бар, шын өтірігі белгісіз жекеменшік медиа веб сайтың бар, не істеп тұрсың ау сен? Ассалаумағалейкум дедің ба? Айт дұрыстап, алдарыңызда да Әбдірахман Серікжанұлы да, Серікжанұлы да, міне. Ал міне сонда көрдіңіздер ғой, сөйтіп алып қойды міне. Тура сол сияқты Қазақстанды солай жаулап алған сияқты күрттерді де жаулап қойды. Күрттерді, ол онсыз да отансыз жүрген ел, жаңағы тұрған жерлерінде онсыз да екінші деңгейде қалып болған ел, көрген қорлығы бар, әсіресе Саддамнан көрген қорлығы бар. Енді онсыз да Түркиядағы күрттерді мен жаман өмір сүрді демейміз, зауыттары бар, жаңағы мешіттері бар, діни нанымына еркіндік. Түркия деген өзі, сен қандай нанымға сенсең сондай нанымға сен әйтеуір жаңағы жүре береді екенсің. Бұл жақта тек өзі өзі қызық, хиджабтысы да жүр, хиджабсыз да жүр. Телеарнаның өзінде мен енді көп түсінбеймін, тек діни арнаның өзінен бір төртеу бар ма бесеу бар ма деп қалдым ғой міне. Ал енді сонда ана біздегілер арнаға таласып соғысып жатыр ғой, қалың секта. Бұл жақта әйтеуір бас басына бір бір сектаға бір бір телеарна құрып берген сияқты, енді өзі біледі. Ана ауы тізесіне түсіп кете жаздап қатпар қатпар шалбар киген біреулер жүр, енді түсінбейсің енді олардың не ағым қандай немене. Анау жоғары жақтан күнде сигнал келіп тұрады дейтін бір ағымдар бар деп естіп өткенде жағамды ұстағам, мынандай адамдар бар екен мысалы. Ал енді қара, жарайды, басқасын айтпай ақ, жаңағы күрттеріңді де алып қойды. Тәуелсіз, өзін өзі тәуелсіз деп санайтын Қазақстандағы бүкіл интеллигент зиялыңды, кедей жазушының кітабын шығарып, депутат сепутатыңды анау ел аман жұрт тыныш 2000 жылдары Қытайға апарып, Хайнанға апарып қыдыртып, Қытайдың сұлуын сүйгіздіп, төсектес қылып, оны видеоға фотоға шантаждап түсіріп, ал ақшаға құмарына ақша беріп, қызға құмарына қызым беріп, жаңағы кесік қалта журналистеріңе жаңағы тиын тебен беріп, соның бәрін бопсалап болған Қытай енді қазір сенің жаңағы былайғы саясаткерің түгілі жай әшейін өтіріктен шын өтірік аралас оппозиция болып жүргеніңнің біразының, әй Әбдірахман сен бара ғой, иә бара, жаңағы өтірікшін аралас оппозиция болып жүрген сұмырайлардың да бала шағасының бәрін Пекин шағайда оқытып, соларыңның бәрі ең соңында Қытайға байланды да қалды. Күртті де сөйтті. Енді түріктің билігінің тұрғысында қара, түріктің бір саясаткерімін деп есептеші өзіңді. Қытай күртке қарумен көмек берді, ал Түркия шығыс Түркістанға қарумен көмек бере ма? Бере алмайды. Жаңа Орта Азиядағы елдерін жаңа айттым ғой қалай алған. Орта Азия тұтасыменен Қытайдың шекарасы тұтас Орта Азия. Пакистан қытайшыл, Ауғанстан қытайшыл, Орта Азиядағы жаңағы ұстанымның бәрін алып қойды, бәрін алып қойды.
Сонда Қытай айналасын тұтас қымтап ал. Қытайдан кіретін есік жоқ, шығатын тесік жоқ. Әбдірахман, тыныш отыршы. Қытайды алып қойды. Сонда күртке Қытайлар қаруды кәдімгідей пароходпен тиеп әкеліп, ұшағымен ұшырып әкеп, емін-еркін әкеп беріп отыр. Себебі күрт ашықта тұр. Теңіз. Ал бірақ Шыңжаңға, Шығыс Түркістанға Түркия қарумен көмек бере алмайды. Өз жерде қаруға мұқтаж болып тұрған қарулы күштер де қалыптасқан жоқ. Ал қаруға мұқтаж болған күрттерің өріп жүр. Теңізде де өріп жүр, құрлықта да өріп жүр. Оған Қытай емін еркін келеді, кезіге сөйлеседі, жаңа қызықтырады. Бергеш, мен жерде бір жақсы нәрсе бар дейді мысалы. Емін еркін. Ал Шыңжаң құрсау, айналасы толған, қамал, Қазақстан шекарасы, ол Қытайдың одағы, Қырғызстан оның одағы, жаңа Тәжікстан одағы, Ауғанстан одағы, Пәкістан одағы, қалыңстанды өзіне одақтас қып, өзіне жаңағы Қытай сасық қолтығына қысып алып отыр. Кіретін есік жоқ, ине шаншатын, иттің тұмсығы өтетін жер жоқ. Яғни Түркия ол жердегі бауырларын, бейне Қытай күртті қолдағандай, Түркия ол жердегі бауырларын, Шығыс Түркістандықтарды қолдайын десе мүмкін жоқ. Так, бұл бір. Екіншісі, күрттерді Қытай ақшамен қолдап отыр. Ал Шығыс Түркістанға Түркия ақшамен қолдау көрсете алмайды. Екі. Үшіншісі, күрттерді Қытай идеологиялық, халықаралық жаңағы платформа қалыптастырып, оларды ақпараттық тұрғыдан қолдап отыр. Түрік жаңағы күрдизмді, жаңағы күрт бірлігі деген уағыздайтындарға Қытайың деген мүмкіндік берді. Қаржы көп қой. Олардың Еуропада, Америкада өздерінің сол батыстық жаңағы мүмкіндіктерін пайдаланып баратын жеріне барып қойды. Тіпті оларды керек десең, Түркияның өзінде солардың жаңағы зор деңгейде үгіт насихат жұмысын жасауына ар жағында келіп тұрған қаржының көзі Қытай болды. Ал Шығыс Түркістандық бауырларына Түркия өйтіп мүмкіндік бере ала ма? Бере алмайды. Яғни Түркия Шығыс Түркістандықтарды мың жерінен бауыр көргенмен, мың жерінен жақсы көргенмен қолдайын дегеніменен ешқандай қолдай алмайды. Түркияның көмегі не болды? Оңтүстік Шығыс Азияға, Малайзияға, Индонезияға, Таиландқа жаңа қашып барған Шығыс Түркістандықтарды барды да сол түрмеден алып шығалды. Болды. 400-іне 400 паспорт берді, 500-іне 500 паспорт берді, 100 қашып шықса 100-іне паспорт берді. Ал енді ол түрік жеріне аяқ тимегеннің өзін түріктер сөйтіп құтқарып қалды. Ал біз Қазақстанға елім жерім бар деп қашып келген 5 қазақты тентіретіп жібердік. Сайрагүлдан атасы басқа иті қара қасқа өмірі қазақтың табаны әй тиді тимедім 10,000 жылдың ар жақ бер жағында Швецияға қуып жібердік. Міне Швецияда Сайрагүл. Ал қашып келген 5 қазақты 2,5 жылдан артық созбақтап жүріп міне оны әрең осы жуырда ғана әй сен бермесең біз Түркиядан ана Түркия бәлем бай мың ұйғырға түрік жеріне аяғы табаны тимей тұрған сол жаңа Шығыс Түркістандықтарға паспорт берді ғой, біз соларға паспорт береміз деп, соны ашық-ашқере мәлім дегенде біздің жаңағы өтірікші наралас маймылы бар, әртісі бар, қалық шошып, ең соңында 5 қазаққа берді. Яғни, Түркия Шығыс Түркістандықтарды қолдау мәселесінде қару мен, қаржы мен, саяси идеология мен көмек бере алмайды. Оларға тек қана жаңағы қашып шыққаны, сол Қытайдан құтылғаны азаматтық беру, саяси баспана беру, немесе Түркияға жеткен азаматтық беру, саяси баспана беру, немесе олардың емін еркін осы жерде өмір сүруіне, өзінің азаттық туралы ойын айтуына, анжақта қиналып жатқан туыстары туралы, солардың құқығын қорғау туралы жиналыстар өткізуіне, немесе өздерінің медиаларын құруына ғана Түркия үкіметі бір еркін бір платформа қалыптастырып қолдап отыр, басқа түкте жоқ. Ол Түркияның Шығыс Түркістандықтарға осындай жасаған адамгершілік, гуманитарлық тұрғыдағы бұндай көмегі жаңа Қытайдың, түріктің жауы болып отырған күрттерге берген қару мен көмегі, идеологиялық көмегі, қаржы мен көмегінің қасында ештеңке емес. Біреу бір тамшы, анау біреусін. Біреуінен Қытайға түкте қауіп төнбейді. Жаңа Түркиядағы 100,000-даған Шығыс Түркістандықтар айғайлайды, Қытайдың қылмысын ашады, жаңағы ереуіл өткізеді, туу көтереді, Қытайдың зұлымдығын айтады, медиаларда сөйлейді, шетелдіктерге сұхбат береді. Одан Қытайға төніп тұрған түкте қауіп жоқ. Одан Қытайдың жері құлап қалайын деген жоқ, одан бір Қытайдың армиясы өліп жатқан жоқ, одан Қытайдың жерінде бір жарылыс болып жатқан жоқ, одан бір Қытайдың бір зауыты өртеніп жатқан жоқ. Қытайдың қылшығы қисаймайды, бірақ
Kıtay bergen karudu paydalangan Kürtler, Kıtay bergen akşanı paydalangan Kürtler Türk memleketinin amandığına, onun tevessüdüğüne, tutastığına zor kaup döndürdü. Al endi osunday jağdayda Türkiye biyligi Kıtaymen kelisöz üstölüne oturmay kanday şarası var? Kanday şarası var? Kanday şarası var olardı? Al söyütüp Türkiye hükümeti endi bu jerde kadimgi diplomatiya. Kadimgi diplomatiya. Ol endi osunda bir 50 000 ba 100 000 ba Şıqıs Türkistandıktardı bas salıp Kıtayga ötküzüp berin dep turgan joq. Әлгінде осыдан бұрынғы ақпаратымызда айтқандай, бұл жерде тағы да ол түрік парламентінің, түрік конгресінің жаңағы жоғарғы құрылтайдың дауысына байланысты. Ол құрылтай оны бекіте ме, бекітпей ме, ол белгісіз. Және бекіткен күнде де бұл жерде қылмыскерлер. Ал ол қылмыскер болу үшін, ол осы жердің соты бойынша сотталған қылмыскер болу керек. Ал осындай мәселеде Батыстың аяқ астынан ойбай Түрік пен Қытай жақындасты деуінде адамды құқық мәселесін көзге ұстап тұр ма? Адамды құқық болса жаңағы менің сөзім. Бар 50 мың 100 мың азаматтық берді, баспанамен қамты, жұмыспен қамты, баласын оқумен қамты, тегін денсаулығын емдет бар. Оған батыс баспайды, бірақ кінәлау келгенде басып тұр. Батыстың оларды дұрыс көрмейтін, қабылдамайтын себебі олардың бәрі мейлі Шығыс Түркістандық болсын, мейлі басқасы болсын. Олардың батыс пен дін ұқсамайды. Бұл жерде тағы бір жаңа дінді желеу. Олар үшін мәнді оларда қазір бір қатқан діндер емес. Бірақ олар үшін сен кем дегенде мұсылман болмау керексің. Екі түрлі ұстаным. Екі түрлі ұстаным. Былай қарап отырсаң, тағы бір екінші бір фактор бар. Ол енді мына Қазақстандағы көп адамдар біледі. Ол гүлен мәселесі. Пет қолла гүлен мәселесі. Фито дейді. Ал ол кісі қазір Америкада. Ал ол кісі Америка қолдап отыр. Түркия оны сұрады. Америка бермейді. Ал қазір Түркияда ол кісінің жақтастары мемлекеттік саяси өзгеріс жасамақшы болды дейді. Оның анық-қанығын мен білмеймін. Бірақ жалпы бір саяси күрес бар. Американың қолдауындағы жаңағы кісіменен қазіргі түрік билігінің ортасындағы қайшылық Америка мен Түркияның ортасында қайшылық болып отыр. Ал батыс жаңа тарихи себептер бар, тарихи өшпенділіктер бар, діни жаңағы сисіп жаңағы бір өзара келіспеушілік бар, және күрт мәселесі бар. Еуропа анау, Қытай мұны, Ресей мен Сирияда тағы ұстасып қалды. Бір ұшағын атты, бір елшісін өлтіріп қойды. А сонда Түркия өмір сүре ма, сүрмей ма? Ал сонда Түркия үшін жаңағы қаржы керек па? Керек. Ендіше түріктің билеушілерінің, түріктің дәл қазіргі осы түрікті басқарып отырған адамдардың орнында тұрсаң, Түркия қалай істеу керек? Американың талабына көніп, онда соның жаңағы қолдауындағы адамға билікті өткізіп беру керек па? Оған қандай билеуші өзінің жылы орнын отырған тағын тапсырып беруге келсе? Қандай билеуші? Жоқ. Еуропаға келсе ма? Еуропа онсыз да кеудеден итеріп отыр. Себебі Еуропадағы жаңа түріктесу процесі күшейіп кетті. Түрік иммиграциясы Еуропада көбейіп кетті. Жаңа француздың байсыз қалған қыздары, немістің байсыз қалған қыздары, ағылшынның қыздары түріктің жігіттеріне жаппай тиіп, сол жерде оран қижап киіп мұсылман болып кетті. Ал не дейсің? Шіркеулердің барлығын түріктер алды да мешіт жасап жатыр. Сондықтан олар шошиды. Ал сонда Түркия қайда барады? Қап сонда жатыр. Сондықтан мынау дүние бір қым-қуыт дүние, өте күрделі. Былай қарап отырсаң, әлгіндегі тағы менің сөзімді осы Deutsche Welle жарияласа, жариялады, жарияламаса, олар мүмкін менікі қысқартып беретін шығар. Мен айттым, батыс билігі түрікті дедім. Еуропада, Америкада Түркияны Қытайға қарай өздері итерді дедім. Өздері Түркияны Қытайға қарай итеріп, Қытаймен одақ болуға мәжбүрлеп жатыр дедім. Ал егер Еуропа мен Америка саясаткерлері егер ақылды болса, қазіргі адамзаттық деңгейдегі бірінші қиын мәселе, шешілмей тұрған күрделі мәселе, ол Шыңжаңдағы, Шығыс Түркістандағы мәселе. Шыңжаңдағы, Шығыс Түркістандағы мәселе ол үлкен катастроф. Ол адамды
tarihindagi sumduk. Ay beybitçilik jasasın, ay beybitçilik jasasın. Abdurrahman bergeş mağan. Bergel ağa. Bırak tınış otur ye. Tınış oturasın ba? Wade koya, jigitçe ma? Jigitçe wade beresin ba? Assalamu aleykum de. Assalamu aleykum de tolık aytsın. Mine. Al sonda qara. Әңгімемізді жалғастырайық. Қай жеріне келіп едік? Жаңа батыс. Батыс Түркияның билігін, көзімді байқа. Түркияның билігін Қытайға қарай өзі итерді. Ал батыс, егер Еуропа мен Американ саясаткерлері, егер олай ауызға салмасаңшы десе. Ол керемет екен көрді бәрі, е? Ауызға салма. Тыныш тұр. Birinci adamzattın ülken katastrofu, basına gelgen ülken dizastır, sumduk, jağı, soykan, adamdı kuk tarihinde ülken apat, naubet, ol ne? Ol, Şıgıs Türkistan'dağı, Şınjan'dağı 3 milyon faşist konsulagerde jatkan adamdı kutkaru. Aldımen olardı bir adam retinde tır alıp kalu, biologiyalıq aman alıp kalu. Biohimiyalık, medisinalık tajırbeler jasalınbağın, nemese öltürülmeген, ne mügedek kılınbağın jahdayda onlar da aman alıp kalın. Ağızga salma onu. Anay, karab otur adamlarını. 186 adam görüp otur gazemine. 186 adam görüp otur. Oğay ma, 186 adam. Onun için neye bir böpeler var, kızlar var ya öyle. Enderde talay kız otur. Erten o kızlar men tanısamız. Jaksı görsem men barıp, kudan söylesem. Alıp berem gelince. Алып берем ғой мен. Міне, отыр. Ал енді қараңыз. Әңгіме сөйлеген, сосын мен сөйлеймін, содан кейін сен сөйлейсің, жарай ма? Ал енді. Бірінші мәселе күрд мәселесі ма? Бірінші мәселе Сирия мәселесі ма? Өз жерде ешқандай диктатура болып жатқан жоқ. Кем дегенде күрдтердің қазір Сирияда, Иракта, Иранда, Түркияда жаман өмір сүріп жатқан жоқ. Сирияда соғысты тоқтата сал, болды. Бітті. Онсыз да өз жерде жаңағы тек қару эксперимент жасап отыр. Анау бір топтың адамы, мынау бір топтың адамы қару беріп соғыстырып қойып қарап отыр. Былайша айтқан кезде Сирия соғыс алаңы болып отыр. Ал бірінші шешуге тиісті адамзаттық деңгейдегі күрделі мәселе Шығыс Түркістандағы адамдық құқық мәселесі болды. Ендеше осы мәселеде Қытайды одақсыз қалдыру керек қой. Қытайды одақсыз қалдыру керек. Қытайды одақсыз қалдыру үшін Қытайдың қаржылық қақпанын қауып қалған Қазақстанды құтқару керек. Қытайдың қаржылық қақпанын қауып қалған Тәжікстанды құтқару керек. Қытайдың қаржылық қақпанын қауып қалған Қырғызстанды құтқару керек. Қытайдың қаржысына мәлімденгенде мұқтаж болып отырған Түркияны өзіне қарай Еуропа мен Америка тартуы керек. Кем дегенде күртті қарумен қолдап, Қытайға барып, сен күртті қолдама, болды мен Шығыс Түркістандықтарды қолдамайын деуге мәжбүр болған түрікті жаңа Қытайдың кемелерін күрттерге қару беретінен тоқтату керек. Немесе мүлде осы қауымдардың ғасырдан бері бірін-бірі бітпейтін сериалдасқан соғыстарын мүлде бір тоқтатудың бір бүкіл адамзаттық механизмін жасауға тырысу керек. Ешкім ешкімге қару бермесін. Ал бірінші кезекте ана жерде фашизм орнап тұр ғой. Қытай фашизмі әлемдік қауіп. Ол екінші дүниежүзілік соғыстағы неміс фашизмінен аспаса кем емес. Жоғары технологиямен қаруланған, бүкіл бақылау, бүкіл интернетіңді бақылайды, үйіңді бақылайды, үйіңде телевизорға дейін сені камераға түсіріп отыр. Және ол телевизор тоқтан үзбейсің. Үйіңе келіп тыңдайтын аспаптарды қойып кеткен, және ол тоқта қосулы тұру керек. Үйің терезеңнің айналасын тұтас камера тұр, есігін қал, микрорайонның алды, қақпа, барлық микрорайондар, барлық ауыл бір есік бір тесікпен шығады, кім қайда барды тұтасымен тыңдалған, тіпті айдайтын КамАЗ-ға дейін, машинаға дейін жаңағы орныңды, координатыңды біліп отырады, тыңдап отырады. Осыншалықты деңгейде бүкіл IT технология қамдалған бір адам қайда жүргендігін жаңағы 5 минуттың ішінде сол адамды тауып алу бар жоқ 5-6 минутта болып тұрған Қытай осындай фашистік империализм жер шарында болмаған да, тарихта да болмаған. Дәл қазір тек біреу. Сонда керісінше түрікті сол фашистерге мұқтаж қылмай, Қазақстанды да оларға мұқтаж қылмай, керісінше сол Қытайға шарасыздықтан кіріптар болып тұрған сол елдерді Қытайдан бөлектеу керек еді. Батыс оны керісінше батыс құшағына ашу керек еді сол елдермен.
сол арқылы қазіргі адамзаттың ортақ жауы болып отырған Қытайды жалғыз қалдырып, ең соңында Қытай компартиясын жеңуге болар еді. Менің бүгінгі сұхбатымның, жаңа бірнеше сұхбат бердім дедім. Солардың енді жарияласа, егер олар бүтін осылай айттым. Егер жарияламаса, өзім жариялаймын. Бірақ өзім жариялағанда ол шетел тілінде бердім ғой. Ағылшынша біреу бердім, жаңа Қытай тілінде біреуін бердім, жаңа дочвеллерге Қытайша бердім. Енді оны түсінгені түсінер, түсінбегені енді түсінбей қалады. Сондықтан жалпы мен сол берген сұхбатымды қазақшалап сіздерге айтып отырмын. Көп мына бауырларымыз Түркияның қазіргі мынау Қытаймен болған келісімдерінің мәселесін түсінбей қалды. Бұл жерде бұның қандай бір ырықсыздық, қандай бір мәжбүрлік екендігін. Енді мәлім тұрғыдан мен бұл жерде түрік билігін ақтап отырған жоқпын, көп адамдар. Бұл не? Ойбай, сен не қып келдің, сен бабайсың ба? Өйткені мен тоңдым. Тоңдың ба? Ай, ана отты жақша. Ләйлі! Отты жақ, мынау тоңдым деп адиялы жамылып отыр. Бара ғой. Не айтам дедім. Айыпқа бұйырмаңыздар. Ұрысқым келмейді. Атам марқұм мені бетіммен жіберді ғой, атам марқұм. Сол атам марқұм есіме келеді мынау. Кейін былай қарап отырсам, ерасылды әкеме. Ол эфирге шықса ауырып қалады екен. Не үшін? Өткен эфирге шыққан сәтте құсты ғой тура. Не? Түгөз деді екен. Сол менің оларға берген сұхбатымның негізгі жүлгесі сол. Мен бұл жерде қазіргі түрік билігінің адвокаты болып ақтап отырған жоқпын. Бірақ бір нәрсені айтатыным, осы сөзімді айтып отыр. Ассалаумағалейкум дедің ба? Бұл жерде айтқаным, Қытайлардың қандай арамзалығы, қандай халықаралық саяси ойынға сұмдық сойқан болып кіргендігі. Көтерме болды, көрме ақылым. Міне, Қытайлар қазір бүкіл әлемдік, Орта Азияң ғана емес, Ресейіңді ойнатты. Бүкіл Ресей бар ғой, анжаққа бар ғой, екеуің бар ғой. Американды қалай тасталқан қылып отыр Қытайлар. Америка мына антифаң анау сатып алғаны, жаңа бүкіл қаржылық, мына дүниежүзі денсаулық сақтау ұйымын қалай сатып алды. Біріккен ұлттар ұйымыңды қалай Қытай сатып алып отыр. Былай қарап отырсаң, Қытай алып қойған ғой. Ана алпауыт Американың бүкіл медиасын алып қойғаннан сен ойла, біздің Қазақстанды ол, біз шырылдаған, біз тым кеш шырылдаппыз. Алып қойды. Қосар айлық беріп өзінің үкіметін жүргізді. Олардан жаңағы есеп алып, мүмкін осы жаңа жылда сыйлық беретіндеріне сыйлық беріп, жаңағы дұрыс істемегендеріне жаза қолданған, шара қолданған болуы мүмкін мысалы. Міне, параллель үкіметін орнатып қойды Қытайлар Қазақстанда. Қазақстанға емес, Орта Азияда. Өткендегі 1,950,000 Қытай коммунистінің тізімдігі жайдан жай тарамайды. Сондықтан мен сіздерге сол тізімдікті қайдан алатындығын екі веб-сайтты айттым. Жаңа дүниежүзілік Қытайға қарсы парламентарийлер ассоциациясы дегеннің ағылшыншасын айттым. Және Абола Ван сайтының электрондық поштасын бердім. Содан өздеріңіз алмаңыздар дедім. Себебі мен ол тізімдікті жариялап, екі түрлі қауіпті. Бірі Қытай әдейі жариялаған тізімдік па, екіншісі тағы да сот, тағы да басымыз бәлеге қалмасын. Себебі ол Қытайдың шпиондығына енген олардың барлығы анау мұны емес, анау дөкейлердің адамдары ғой әрбір деген. Сосын тағы бәле болып, тағы сотталып, сосын сіздер тағы әуре болып, Серік Жанға бостандық деп айғайлап соттың сыртында жүрмейік бәріміз. Оны құзырлы мекемелерге міне ақпаратын өздері берген керек па? Жоқ, мен алдыңғы кезектегі мүшесі едім, сен жаңа, біз ескі студент, сен жаңа студент екенсің деп, ой бауырым деп, бірімен бірі құшақтап амандасама. Құдай біледі, бәрінің қожайыны біреу болып тұрса, сен жаңа ұрыға барып, анау ұры екен деп айтсаң, ұры не дейді? Қарақшыға барып, анау қарақшы екен десең не дейді? Кәсіпті секеміз ғой бәріміз. Бір-бірімен жаңа екісі тәжірибе ауысып кететін шығар. Сол сияқты дүние. Менің айтпақшы болғаным осы, қазіргі дүниедегі қам-қуыт қарым-қатынасты мен сіздерге түсіндірдім. Түсіндіру барысында осы қам-қуыт қарым-қатынас біріне бірі байланған, біріне бірі мұқтаждық түсіндіріп отырмын. Бұл мұқтаждықты былай қарап отырсам күрделі.
Европанда сол европалык тургуда карап түшүнсөң, Европанын диндес баары Египет. Э? Диндес баары. Бизде мисалы казактар кыргызга бир жаңа кыйындык болсо деген ой дейбиз. Кыргыздар бир жакшы натыйжага чыкса, кыргыздар бир жаңа олимпиада жеңсе, ой, казак кыргыз бир тууган деп мактанабыз. Ашын өзүбүз жеткендей. Неге? Баур. Дұрыс па, бауыр? Түріктер олимпиада бір жеңіс алса, түріктер алды деп қуанамыз. Түріктер қазақ алса, түріктер де қуанады. Неге? Бауыр. Ал енді еуропалық халықтардың христиандық, 2000 жылдық христиандық тәлім-тәрбиесімен, бүкіл сөздік қорына, бүкіл сөз саптауына енген христиандық тәлім-тәрбиесімен қарасаң, грек, Грекия, олардың бүкіл өркениетінің, бүкіл руханиятының бұлағы ғой. Ал сол Грекияны түрік жаулап отыр. Енді сен Еуропаға барып, түрікті неге жек көресің? Түрікті неге қақ байлайсың? Деп оны айта алмайсың ғой. Онда түсіністікпен болады. Дүние қалай қым қуыт, біріне бірін байлап тастаған, қалай қым қуыт болып отыр дүние. Шынында солай. Мына қазіргі жер, мына мен тұрған жер Стамбул, Гректің жері болды. Дәл осы жерде өткенде Гректің бәленбай мың жыл бұрынғы ескі ғибадат қанасын қазақ жаңа түріктер енді мешіт қып тастады. Ал енді сол бүкіл рухани ордасы болған Грекияға еуропалықтардың көбірек жан басып, оны жаулап алған, олардың жерін жаулап алған Түркияға олардың түсті көзілдірікпен қарауына да түсіністікпен қарайсың. Солардың тұрғысында тұрсаң. Енді күрттің тұрғысында тұрш. Өзінің билеуші табының, жаңағы тайпа басшыларының арсыздығынан, сатқындығынан жерін барлығын сатты да кетті. Қазір күрттің сол кездегі билеуші таптары кім болды, сол кездегі рубасылар кім болды, сізбен біз түгілі күрттің өзі ұмытып қалды. Неге? Күрттердің жаңағы сатқын басшылар жерді кім сұраса беріп, мә деп, мына таудан ана тауға дейін, мына төбеден ана төбеге дейін деп сұраған бағасына беріп, бір кіраз мәсақшаны алып кетті, жоғалды. Қазір олар ағылшынды асып тек қоңқиған мұрны қалып дедім. Бізде де сол тағдыр қайталануы мүмкін. Неге? Сол жерін сатқан, отанын бөлшектеп сатқан жаңағы. Анау тон жапса, анаған сатады. Мынау ақша берсе, анаған сатады. Сөйтіп олар ойлады. Ана бір жаулаушы елге жағынып, мен осы тайпамды ұстап тұрам, мына ұланғайыр тауды ұстап тұрам, мына тайпама жағынып, мына меншімді ұстап тұрам дегенде ұлтты отансыз қалды, ұлтты мемлекетсіз қалды. Бұлай қарап отырсаң, енді сол сатқындарды тектейтін күрт жоқ. Мен де ойлаймын, баяғыда бір шетелдік айтатын, ей, мен енді ол кезде біз жаспыз. Ей, сендер мұнайды неге өзің ашпайсың дейді. Мұнайды ашудан артық топас жұмыс жоқ қой дейді. Бұрғыны аласың дейді, технология бәрі Америкада сатылып тұр. Сатып ал дейді, қымбат емес, өз мұнайыңды ал дейді. Мұнайды неге өңдемейсің, Ресейден сатып алып дейді. Ой, ол қиын ғой десем. Ей, ол ең топас мұнай өңдеудің өзі ана 30-40 жылдарда шығып қойған ғой дейді. Ең топас ескі тәсіл физикалық айыру тәсілі дейді. Жаңағы қазақтар сүтті шайқайды ғой. Кәдімгі сүтті шайқайды, кілегей бетіне шығады, одан кейін одан бірдеңе алады, одан сармай алады. Енді оның технология сол кәдімгі физикалық тәсіл деп аталады. Сол физикалық тәсілмен бензин мен керосинді айыруға болады екен. Оның өзіне бір ғасырдан асыпты. Біз оны да айыра алмаймыз ғой деймін ғой. Неге айыра алмайсың дейді? Интернетте де тұр ғой дейді. Сендерде темір илейтін бар ма? Бар. Цех бар ма? Бар. Сонда ең қарапайым 100 жылдың алдындағы мына қазіргі қымбат күрделі технология қысымы бәлен, градусы бәлен, бірдеңкесі былай, бірдеңкесі былай, мына күкіртті қоспасы былай, мына хлорлы қоспасы былай, газы былай дейтін емес дейді. Ең атам заманғы ескі тәсілдің өзі тұр дейді интернетте дейді. Орта мектептік химиялық білімі бар адам істей алады дейді. Орта мектептік химиялық білімі бар адам істей алады дейді. А соны неге істемейміз? Неге біз Ресейден бензин аламыз? Неге Ресейден газ аламыз? Неге біздің бүкіл мұнайымызды Қытай ашады? Мұнайды ашудан, мұнайды сорудан артық топас жұмыс жоқ дейді. Тура осы сөзді екінші бір шетелдік жолдасым қайталаған. Дүниеде дейді кірпішті күйдіріп, цемент жасап, жаңағы топырақты күйдіріп, цемент жасап, топырақты күйдіріп, кірпіш жасағаннан артық топас жұмыс жоқ. Сонда сендер ұланғайыр далада қайтып үйсіз жүрсіңдер дейді. Бір қазақтың басында мығы салатын жерлерің бар ғой дейді.
Oy bay ol kıyım koy, kımbat koy, kredit koy diyeyim koy men. Men de gaybır üy saldı koy diyorsun. Hayta topraktı kuydurup kırpış yasaudan, topraktı kuydurup sement yasaudan sordu, nadan jumuş yok, topastıp topas yasaydı, son sendir isteye almaysındar mı dedi. Mene? Bunun barlığında ne tur? Oy Abdurrahman! Men şakırayım ba bir kisini? Bir kalpte adam şakırayım ba? Bir kisi ursatın bir kisini çakırayım ba? Kısım ursatın. Kukunyadağ adamı çakırayım ba? Layla! Geldi. Ha? Layla! Hani çakırdı adamı bar çeşin. Bar çeşin var. Gönlüm. Ha? O da tırış oturasın. Ne? Azıl koy. Tartıkı geltiru kıyım bop tırmayın. Жаңа әңгіме. Жердегі мақсат. Сен бір жерге қонаққа бардың, е? Қонаққа бардың. Сен қонаққа барған жер ұнақ қалды. Керемет, жайлау, әдемі жер. Енді сол жерде мен болды осы жерден үй салайын деп үй салмайсың ғой, өз жеріңе қайтасың. Дұрыс. Сен Америкаға туристік сапармен бардың. Америка ұнақ қалды, о, Калифорния ұнақ қалды. Дереу әлгі жерден үй салмайсың ғой. Кетіп қаласың. Уақытша бардың да. Уақытша. Сен туристсің, сен саяхатшысың. Сен ол жерде тұрмайсың. Біздегі жаңа қан сорғыштарда сол. Әке. Олар әке. Бензин зауыт салмайды. Олар кірпіш зауытта да салмайды, олар қаламда тұрғызбайды. Олар уақытша. Әй, өтпе, шықты. Өтпе. Ана айтын деп еді бір нәрсе. Анам қапқалада төгіле жеме қалам татты, анатым көп қойыпты. А, болды, қазір барамыз, е? Болмайды. Берген ақпаратыңа рахмет. Мысалы, мұнайда тағы басқа жол жасау компанияларында жұмыста болған жігіттер біледі. Өз жерге тастайғы бетон менен жаңағы цемент менен дәу катеш соғылған жоқ. Міне, мынандай қалып қалды. Қазір барамын. Өз жерге уақытша жаңа құрастырылмалы жеңіл материалдардан жиналмалы үй салады. Өз жерге тастайғы фундаментін 5 метр қазып тұрып катеш соққанды көрдің ба? Жоқ. Ол сол жерге сол жұмыс біткенше ғана уақыттық нашар-нашар ескі жаңағы шығыны аз, тіпті ағаштан, тіпті керек десең шатырдан үй тігеді де жұмысын істейді болып бітті. Қытайдың жұмысшылары әуел жаңа кәдімгі шатырда жатады. Шатыр дегенде жаңағы тентте жатады. Ал соңғы кезде жиналмалы, құрастырылмалы үйлер де жатады. Ә, жақсы болды. Сол сияқты, бәрі уақытша. Оған не? Шаруаны бітіріп кетіп қалу керек. Шаруаны бітіріп кетіп қалу керек. Әке. Сүлеймен, Абдурахман, маған маза беріңдерші, мен көп көрім адамдарға әңгім айтып отырмын. Сендер әке, әке деп ойымды бөлдіңдер. Ләйлә! Кухнян, ас үйдің есігін жауып тасташ. Ал енді тыныштық бол, мен бір сөйлейін енді гәпірім. Онда әңгімемізді енді бастайық. Естіп отырсыздар ма, мен өзім сіздерге қарамаппын. 222 адам көріп отыр екенсіздер. Бір-бір лайк басып, комментарий жазып, бөлісіп, таратып тастаңыздар. Ақыры бір шабытымыз келіп мына. Костюмімізді киіп, қылқынып, галстугымызды байлап, бір әңгіме айтайықшы деп отырмыз. Міне әңгімені бастайық. Әл қисса деп баяғыда ақсақалдарымыз отырып ап, күрегіш айтып қаймақтап ішіп сапырып, немесе қымызды құйғызтып қойып сапыртып қойып жеңгелерімізге, ал ақсақалдар бір жіберетін ғой, діни әңгімелерге кетеді, тарихи әңгімелерге кетеді, батырлық әңгімелерге кетеді. Ой бау, сол кезде бір ұйықтап оянып кетіп, жаңағы атаңның бүйірінде тығылып жатып, ұйықтап оянып кетсең тағы әңгіме болып жатады, ояна салып оны тыңдап сөйтіп, бір қызық заман еді ғой. Сол сияқты бізде енді міне жасымыз 50-ге таяды. Бірақ енді менің 50-дегі жасыма бір 40 жас қосыңыздар, мен 90-дағы ақсақал деп біліп, баяғы мен жолдастарыммен шал дейтін.
Соғысып сіздерге бір шалдың әңгімесін айтайық. Сол әлем шынында күрделі. Өзіңді сол қауымдардың орнына қойып көр. Күрттің орнына қойып көр. Жаңа біз өзімізді гректің орнына қойдық, ә? Еуропалықтар енді гректің орнына қойық. Грек үшін алған кезде түркпен ешқашан амыра жоқ. Көрші. Жаңа бір өзін өткенде жаңа Енес пе қай қаласына бардым? Бір қаласына барып теңізде жаттық қой күзде, қыркүйекте. Сонда сол қаланың теңіздің жағасында шомылып жаттық. Төбесіне шықтық, ар жағында гректің жері тұр. Бір өзенді шегара қылған. Бір өзенді шегара қылған. Ал сол гректің ұлтшылдары үшін алған кезде түркпен қандай ымыра болуы мүмкін? Өзінің жерін жаулауы. Ол бейне қазақтың ұлтшылы біздердің анау Ресейде қалған Орынборымызды, Абайдың туған жерлерін, Астраханды жаңағы. Соның бәрін ойлап қазақтың ұлтшылдарының мазасы кетеді ғой. Қытайда қалған жерді ойлап жаңағы. Соны ойлап мазамыз кеткен сияқты гректің ұлтшылдары да Константинополды, мына Стамбулды ойлағанда олардың да мазасы кетеді. Ал еуропалықтар үшін алған кезде өзінің діндес бауырының жерін жаулап отыр. Оның қалай мазасы кетпейді? Енді күрттің орнында тұрып ойланып көрейік. Бір ғасырдан астам уақыт болды. Олар енді негізі Оспан Түрк империясы кезінде олар жайлы өмір сүрді. Себебі Оспан Түрк империясы өте алып империя болды, өте қуатты империя болды. Және оның құрамында жаңағы парсың да, түрігің де, грузинің де, арменің де, әзербайжаның да, жаңағы балғарың да, арабың да, күрдің де бәрі болды. Ол халық бүкіл осындай бір құрлық аттаған үлкен империя болды. Бір дәу қара қазан болды. Ал ол заманда күрттерге арнайы бір қысым жасалынған жоқ. Ал кейін Англияның көмегімен, Еуропаның жаңағы кірісуменен, арабтар жаңағы Оспан империясынан бөлініп шығып, әр халықты бөліп, территорияны бөліп, жаңа Еуропа елдеріне төнетін қауіпті сейілтті ғой. Себебі мұсылмандардың басы бір болмау керек. Бөлшектеу керек. Ал сол сейілді. Ең сол кезде күрттер жаңа отансыз қалды. Ал ең сол күрт болып ойлап көрші. Жаңағы Англиядан ба, Еуропадан ұсталып алып келген аужалан болып ойланып көр. Жаңа террорист жаңағы жарған. Немесе басқа сол күрттің ұлтшылдары болып ойланып көр. Қасірет қой. Отансыз, жерсіз, мемлекеті жоқ. Біреусі ана елде, біреусі мына елде. Сұмдық қой. Ал жан саны аз емес олардың. Олардың жан саны аз емес. Үлкен халық. Енді тура сол деңгейде ойлап қараса, енді Шығыс Түркістанның деңгейін орнына қойып өзіңді ойлап көр. Шығыс Түркістан. Анау Чүршіттердің кезінде келді де жаулап алды. Бірақ Чүршіт жаулаған кезде де жай бір уәкілдерін жіберді де бір мысалы Қашқарды бір 200 әскері болды, Алтайға бір 20 әскер, Құлжаға бір 200 әскер қойып қойды. Тарбағатайға бір 200 әскер қойып қойды. Болды. Бірақ қару бар. Қазақта қару жоқ. Тағы да сол от қарудың кемдігінен сорлады. Ол заманда тәуелсіз боламыз болды, ұмтылды Зуқа Батыр. Зуқа Батыр Алтайды сол кешегі 1929 жылға дейін оның алдындағы Чүршіт империясына бағындырған жоқ. Одан кейін 1911 жылы құрылған Қытай республикасына да бағындырмай 1929 жылы Зуқаның басын қытайлар шапқанға дейін Алтайды тәуелсіз ұстап тұрды. Таңғажайып оқиға. Ал енді Шығыс Түркістандық болып ойлап қара. Қаншама күрес. Елсіз хан батырлардың күресі. О Зуқа, Зуқаның алдындағы батырлардың күресі, іледегі шаруалардың қозғалыстары, ақ орыстың келіп қырып кеткен заманы, қызыл орыстың келіп қырып кеткен заманы. Қырғыннан көзің ашылды ма қазақ? Ашылған жоқ. О сөйтіп орыстардың қырғыннан кейін Шығыс Түркістанның көтерілісін Сталин қолдап, ол замандағы біздің сол Шығыс Түркістанның көтерілісін қозғаған Әкбар Батыр, Сейіт Батыр, Оспан Батыр, жаңағы Шығыс Түркістан Республикасын құрғандардың барлығы айтты, Дәлелхан Сүгірбаев бәрі айтты, сенді
Олар бұл жерде бір тәуелсіз ел болады деп. Сөзсе Сталин алды Ялта келісімі бойынша Шығыс Түркістанды Қытайға сатып жіберді. Неге? Сталинді оған мәжбүрлеген кім? Рузвельт пен Черчилль. Рузвельт пен Черчилль басқа азаттық аңсаған басқа халықтарға бақыт алып келгеніменен Шығыс Түркістанның халқына сор алып келді. А олардың көздегені не? Ресей күшеймесін. Шыны да таңғажайып, Шығыс Түркістанның маңдайының соры беселі, маңдайы тайқы. Аспаннан кигіз жауса, сорлыға ұлтарақ бұйырмайды деген сияқты. Аспаннан тәуелсіздік жауғанда, Шығыс Түркістандықтарға тәуелсіздік пен еркіндік деген жоқ. Шынында, ал енді, Латвия, Литва, Естония тәуелсіздік алды. Нағыз таза демократиялық ел болды. Ал Совет одағының қалған елдері сорлап отыр. Тағы сол советтік жүйе, советтік тіл, советтің совет сасыған жаңағы кербақпалар билеп отыр. Сөйтіп Грузия бір табан Еуропаға жақындады. Украина бір табан Еуропаға жақындады. Беларус әр ұмтылып, бер ұмтылып еді. Ана диктатор күш бермей отыр. Диктатор күш бермей. Лай қарап отырсаң, халықтардың жолы, күресі, сол халықтардың бір ілім біліміне, оқу деңгейіне, сана түйсігіне, сосын тағы оның бір мінезіне байланысты мекен деймін. Кейде отырып, біреулерді біреу нақақ қаралап жатқанда бір пендешілігің оянып кетеді. Үндемей ақ қояйыншы дейсің де. Сөйтесінде шошып кетемін мен. Шошып кетемін. Мен мынандай титтей Титтей мәселеде мен әділетсіздік танытсам, үнсіз қалсам. Яғни үнсіз қалудың өзі әділетсіздік. Ендіше осында да ол ұлғаяды ғой. Бір тал сырынке, кішкене бір тал сырынке, бір тал шырпы енді алып кетеді ғой. Бір таудың орманын өртеп жіберуге жетеді ғой. Бір тал шырпы. Жаңағы кішкентай бір әділетсіздік, кішкентай бір нақақшылыққа мен көзімді жұма салғым келді де, бүйтіп көзімді жұма салып өткізе салайыншы деп. Ал содан бар Содан бар, бүкіл ұлт құруы мүмкін ғой. Барлығымыз бүкіл ұлт үшін әділетсіздік, нақақшылыққа біз үнсіз қарап болды. Молдалар да айтады, Құдайды кешіреді, Құдайдың кешірмейтін күнәсі жоқ дейді. Молдаға дейін парақор. Ұстаз әділетсіздікті, саған рухты, шыншылдықты үйрететін ұстазың парақор. Себебі ол пара беріп сол жерге отырды. Ал заңды тәртіпті орнататын полицияң парақор. Себебі ол пара беріп сол жерге отырды. Ал сол пара беріп сол жерге отырғанды, ауырып жаны қысылғанды емдейтін доктор, ол да парақор. Себебі ол пара беріп диплом сатып алды. Сол жаңағы пара беріп, жаңағы полиция болған, пара беріп мұғалім болған жүрегі ауырса, жаңағы пара беріп оқымай барахолкада қаңғып жүрген дипломды сатып алған парақор соның жүрегін сояды, сөйтіп өлтіреді. Өліп қалады бұл. Жаңағы пара беріп мұғалім болғанның ұлы көшеде келе жатады да пара беріп ректор болған, пара беріп ауданның әкімі болғанның ұлы мас болады да біреуді мұжып өлтіреді. Ол қорқпайды. Неге? Ана судья ол да пара беріп сол жерде отырған. Сөйтеді оған да ол пара беріп жаңағын алып қалады. Тұтас қоғам ең кішкентай клеткасынан қоғамдағы мысалы әр адамның бір орны, функциясы, мүмкіндігі, әлеуеті солардың барлығын ана құмырсқа деп есептейік. Одан сәл шамасы бар, құрттай шамасы, одан қоңыздай шамасы бар. Одан қара ары қарай жаңа көбелектей шамасы бар, одан ары торғайдай шамасы бар, одан ары көгершіндей шамасы бар, одан ары қырғауылдай, одан ары бүркіттей, одан ары лашындай шамасы бар. Ең соңында жаңа қойдай шамасы бар, қасқырдай шамасы бар, түлкідей шамасы бар, барыстай шамасы бар, арыстандай шамасы бар, пілдей шамасы бар деп, ең соңында динозавр. Сон бәрі парақор ғой, жаңа тұтас орманың парақор. Тұтас орманың парақор да. Құмырсқадан басталған пара, ең соңында анау орманның патшасы, аң патшасы арыстанға барады ғой. Ана құмырсқа берген пара, сол құмырсқадан берілген пара аң патшасы арыстанға барады. Өткенде бір күлдіргіні көріп, шексілем қаттан, Алмат Сақат деген бір жігіт бар, өз күлдіргі жаңағы артист баяғыдағы анау тамашаның театр. Сол жігіт жуырдан бері өзі қысқа-қысқа бір әзілдер жібереді. Мә, Алматының кейбір әзілдерін естіп, шексілем қатып күліп аламын.
Кейбир әзілдерін естігенде енді бір түн мазам кетеді ғой. Бір түн мазам кетеді. Салмақты әзілдер. Ол анау әр біздің әкібиен дейтін бір жыртаң жыртаң еткен емес. Салмақты әзіл. Тыңдаңдаршы сол Алмат Сақаттың әзілдері деп тыңдап Инстаграмнан, Фейсбуктен тыңдаңдаршы. Немесе бір жігіттер сол жігіттің әзілдерін жинап бір каналға салыңдаршы, елдер іздеп тауып алатындай. Бүйтеді. Қоян орманда жалған куәлік жасап қасқыр боп жұмыс істеп жүрді дейді. Сөйтсе қасқыр ренжіпті дейді. Ей, сен қоянсың ғой? Жоқ, мен документ бойынша қасқырмын деп айтады дейді. Сол қасқыр ренжіпті, мынаң дұрыс емес қой, сен қоянсың, неге өтірік документ жасап қасқыр болдың? Содан аң патшасы арыстанға барыпты дейді. Арыз беріп, арыстан кепті дейді. Сөйтіп қараса, қоян документі бойынша қасқыр екен дейді. Сол қасқырдан документ шығар десе, ол да бүйтіп шығарды дейді. Сөйтсе ол документ бойынша қоян екен дейді. Содан кейін мынау әділетсіздік қой, мынау не болды деп қасқыр айтады ғой. Сөйтсе айтады дейді, несі әділетсіздік? Менің өзім есекпін ғой, документ бойынша мен арыстанмын деп айтады дейді. Біздің сиқымыз сол ғой. Әрбір қазақ алдымен арымызды, ұжданымызды, иманымызды дұрыстайық, ұятымызды дұрыстайық. Әрбір қазақ зәредей, шаңның тозаңындай, шаңның түйіріндей, тамшыдай қиянатты көргенде төзбейтін болып үйренейікші, соны қадет қылайықшы, әдет қылайықшы. Әрбір әділетсіздікке, әрбір қиянатқа, әрбір зұлымдыққа көрген сәттен қарсы болып, сонда шексіз құдірет иесінің мейіріміне, махаббатына бөленуіміз мүмкін. Сонда бір әділетті қоғамды орнатуымыз мүмкін. Әрбір әділетшіл қазақ, әрбір езілген қазақ, әрбір қор болған қазақ, әрбір пара беруге мәжбүрленген қазақ, әрбір құқы тапталған қазақ, әрбір отанын, елін, жұртын ойлайтын қазақ, әрбір орыстың отарынан, Қытайдың қыспағынан құтылсам дейтін қазақ бірігейікші. Бүкіл дүние жүзінің қорлық көрген қазақтар бірігейікші. Бүкіл дүние жүзінің зұлымдыққа ұшыраған қазақтар бірігейікші. Әділетті ту етіп, әділеттің ақ туының астында бірігейік. Сонда біздің елімізде, ұлтымызда, отанымызда болашақ болады. Онсыз сен бірікпесең, сенің отаның қазірдің өзінде жоқ. Сен жартылай отар, жартылай бодан елсің. Сенің тәуелсіздігің де жартылай. Жартылай бодандықтағы жартылай тәуелсіздік дегенсің. Так қайталап айтам, 2009 жылы жазған сөзім бар. Толық құлдықтан жартылай бодандық пен жартылай тәуелсіздік қауіпті. Толық құлдықтағы халықтар еркіндік үшін күреседі. Олардың күрескерлік рухы өскен үстіне өседі. Күрес үшін де жетіледі. Ал жартылай бодандықтағы жартылай тәуелсіздіктегі халық мақтанның ішінде өліп кетеді деп жазғанмын. Біз сол мақтанның ішінде жүріп, тәубенің ішінде жүріп, шүкірдің ішінде жүріп, шүкірбайлықпенен, тәубешілдікпенен қызыл молдалардың қызыл уағыздарын естіп жүріп, қызыл парада, қызыл өтіріктің ішінде қызыл қырғынға ұшырап, қызыл Қытайдың қызыл басты құлы болып, мойнымызға қызыл қарғы таққызып, қызыл белетті төс қалтамызға салып, қызыл Қытайдың қызыл басты қызыл иті болып өріп кетуден Құдай сақтасын. Сау болайық, аман болайық, басымыз аман, бауырымыз бүтін болсын. Қараспанды төндірді деп кінәламаңыздар. Қалың елім, қазағым, қайран жұртым, ұстарасыз аузыңа түсті өмірдің, жақсы менен жаманды айырмадың, бірі қан, бірі май боп, енде құртың деп сөзімді аяқтаймын. Құрметпен, Серікжан Біләшұлы.